Женщины стараются для мужчин. Ходить в паленом все равно, что в пижином. Блядь, қай тілде әңгімелесіп отырсыңдар сендер? А многие девушки делают большую ошибку, когда скрывают свою фигуру за оверсайзом. Үй жоқ, нормально, жай киін салдым деп страшно ұялып отыр. Басқан кезде пих-пих, болған деймін, мен білемін ғой. Не, я против этих лосин ничего не имею, если честно. Ұлдары уже сразу, ой, внимание хочет деп ойлап қалуы мүмкін. Пожалуйста, қолымнан ұсташы деген. А я всем вообще красотка. Саған Күшті, иә. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңдар. Барлықтарыңызға қайырлы күн, қайырлы кеш, қайырлы таң, қашан қарап отырсыздар. Завтрактарыңызды дайындап қойдыңыздар деген үміттемін. Brave Talk сіздермен бүгін біз стиль туралы сөйлесетін боламыз. Стиль сүйер қауым мінекей жанында отыр. Көріп отырғандарыңыздай көңіл күйлері өте көтеріңкі, шөлдеп қалған балаларды, фэшн туралы үйренем деген балаларды білім нәрмен сусындатуға келген менің достарым. Стильдің атасы мүмкін жездесі шығар. Руслан, Аяу, қолым сасып тұр ма неге? Аяу, Жанерке және Аңсар Ильясов. Сіздерде сұрақ пайда болуы мүмкін. Так, егер біз сән туралы сөйлессек, фэшн, стиль, мода туралы сөйлессек, неге мына кісілер отыр да? Өте дұрыс сұрақ. Өте дұрыс сұрақ. Аңсар неге отырғанын мен түсінбесем. Аяу жарайды. Жанеркенің блогы бар жарайды. Руслан жарайды. Саған ғана сұрақ бар екен десеңші. Мынандай, мына жақта енді адамдар, Аңсар мысалы тек қана сырттай емес, іштей де образға енетін адамда. Еще андай момент бар, сырттай, мысалы, мұрт кигізіп қойса, Аңсар айтшы маған, мұрт кигізіп қойса, сен өзіңді кішкене андай, от внутреннего к внешнему деген бар, енді сен ғой актер оққан сен. Кішкене өзгеше сезінесің, иә? Кішкене өзгеше сезінесің деген сияқты. Сен енді тоже күнде әртүрлі образдар жасайсың өзіңе, үйден шығар алдында. Мен көргем просто сөйтіп болды. Бірге тұрғанбыз кезінде. С собой нелер сияқты тұрады. Балса болады, басқасын тұрады. Бүгін стиль, мода туралы сөзіміз, как раз менің хабарым жоқ одан. Мен сендерден бірден естеймін. Вот здесь мен керісінше сендерден үйренейінші деп. Стильдің інісі сен емессің ба? Неге, жоқ. Барлығы мені ойбай фэшн салада жұмыс істеді екен деп, бірден мен мысалы соңғы 3 өткен, или 4 өткен, или барлық медгаланың ешқайсысын көрмеген, мысалы. Я не шарю, шын жүректен қызықпаймын. Маған қызық емес да? Вот, и поэтому мен, но, егер сіз енді халық, инфлюенсингпен айналысасыздар барлықтарыңыз енді по-любому да, и кішкентай болсын хабардар болу керексің фэшнден. Себебі ол хабардар болу керексің. Ең, мысалы, бүгін от образдардан бастайықшы. Руслан, сізде мен көріп тұрмын, Dolce Gabbana көріп тұрмын. Таби көріп тұрмын аяғыңызда. Maison Margiela ма бұл? Иә. Дұрыс. Ал шалбар? Лайм. Өте керемет. Мен футболкам лайм қазір. Дұрыс. Оны ешкім сұраған да жоқ. Керемет. Не айтасыз осы образ туралы? Мен ана мэтчинг, мынау эмблемаңызбен негізі мэтч істеп тұр екен. Я негізі, можно и на русском, да? Как тебе как? Да, мне комфортнее на русском. На самом деле, вот, наверное, все привыкли, стилисты, там, арт-директора должны одеваться супер модно, стильно и так далее. Возможно, да, но я за комфорт. Я про комфорт, на мне обычный лонгслив, широкие брюки и просто удобная обувь. Она, кстати, полезная, ортопедическая, таби считается. Вот. Окей, кайф. Чом Аяу? Аяу, ну-ка. Біз қарапайым халықпыз енді. Орбитте қалада ілініп тұрған жоқсың, қарапайымсың. Уефесті ендігі ілініп тұр. Басқа білемін. Аяу деп Сосын сөйлесем. Жақсы. Сол қарапайым, білмеймін, мен есімде де жоқ, бірақ та сол көбінесе кәдімгі масс-маркеттің киімдері. Қатты бір брендтен киінем деп айта алмаймын. Сонымен қатар қатты бір жазуы бар нәрселерді аса өзім ұнатпағандықтан кішкене ондай жерлерде Кеше көрдің ба, Supreme деп киіп жоқ па? қарастырып жүргенсің ғой сен. Off-White деп. Но при всем при этом ты круто выглядишь. А это собирала ты сама или стилист? Я өзім жинадым. Осылай Очень. консерваторияда сессия тапсырып жүрдім. Классно. Белбеу. Болды? Мынауа. Балда. Но обувь клевая, да?
Менде отандық бренд деп айтуға болады, себебі бұл Круто. менің құрбымның бренді, Da Vinci деп аталады. Осы жаңа коллекциясы жақында алып, киіп жүрмін, ақтап жүрмін бағасын десе. Ну, в общем, мына жақта тройка. Маған ұнайтыны цвет және фасон. Осындай необычный крой киген өзіме ұнайды. Бағасын ақтап жүрмін дейсіз, қанша тұрады бағасы? Білмеймін, сол бартерге береді да, соны ақтап отырып. Ориентировочно, примерно. Ну, мен сұрамаппын. Білмеймін. маған ұнайды, білемін мен ол магазинді. Да, иә, сол. Просто мен бір ерекше тақырып тігеді. қозғағым келді де сол туралы жақсы. Осы құрбыңызды қолдап, еще өзіңізге ұнап, Иә, осында киіп келдіңіз бе? иә, бірнеше рет киіп жүрмін. Күшті. Иә. Андай күнделікті өмірде де киіп жүре аласыз. Или special Кстати, occasions? спорный момент сол тоже. Өйткені корсетпен целый день жүре алмайсың да. Сол үшін шалбарын ғана киіп жүремін, мысалы, сондай сияқты. Араластырып. Иә. Аңсарик? бәрі хоу. Мынау хоу, мынау да хоу. Менде де солай болды. Сол ғой енді. В общем, Біз киіндіріп жүрген Нұрсұлтан емес пе енді? Иә. Қазақстанда то кайф, то не То не кайф. Давай, что на тебе? Ну, мен вообще ештеңе сатып алмаймын. Если мен шетелде бір жерде жүрсем, бір винтажный бірдеңеден қызық бірдеңе или арзан болып қалып жатса, ну тут моя найманская фигура играет, я если бесплатно, если там подарили или что-то такое, я с кайфом ношу. Вот это, по-моему, это хоу, по-моему, да, это хоу, а вот это, скорее всего, это тоже хоу, футболка, лайм. Вот здесь вот, например, все простое, и здесь нет какого-то вот өзімнен ештеңе жоқ қой. Но өзімнен у меня вот здесь, видите, пятно. Это пятно мен бұл кетпейтін пятно, короче. Мынаны мен енді белизнамен жуып кетірмесең, енді оны мен әдейі белизнамен жумаймын. Себебі бұл мен естелігім, бұл футболка таза. Бірақ мына жерге бұл біреудің аяғы. Мен тренироваться етіп жүрген кезде осынған біреудің аяғы тиді да. И мен әрі жуам, бері жуам кетпейді, одан кейін болды, онда бұл естелік. Мен білетін отсылка, іштей киіп жүрем, сезініп жүрем деген сияқты. Это больше как бы не для кого-то, как будто для меня это делается. Чтобы мен шығар алдым да, ну прикольно деу үшін. Вот, күнделікті вот ең көп комплимент алатын менің ойымша Аяу мен Аңсарик сияқты стильден и Жанерке сияқты. Себебі Жанеркеде прям блок, она каждый день как будто классно одеваться старается. И вот күнде, ну как классно болғанда енді, да? Ол негізі көбінесе видеоға киінем солай. Сосын жақында өзім байқадым. Өмірде мен ондай қудыртып киіп шығуға ұялатынды. Шетелде болмаса, ол жақта еркін жүре аласың да, бірақ мында андай қарап өткеніне естіп қысыласың. Взглядтардан қысыласың да? Қысылғанда просто өзім ощущением андай. А что я выпендриваюсь деген сияқты чувствомен. Блин, вот это осы сезім бар негізі. Менде кішкентай кезімде андай болатын еді ғой. Очки киіп алған кезде, это же просто аксессуар, да, негізі. Ничего такого там же нет. Защита от солнца. Просто ты защищаешь свои глаза от солнца. Да. Что, крутойсың ба не дейді ғой? Что это за доеб? Я никогда не понимал. Мен очки кигеніме чувство вины я чухал. Я вот так думал, уже шыдамай кетші деп шешіп тастайтын да. Вот осы давление мен түсінемін. Но зато все мы знаем, точнее, продавщица у дома как раз таки знает, как мы каждый день, да, можем выглядеть. Не, ну ты говоришь о внешнем давлении, но есть же еще эта тема, что уникте болдың ба, бірден сондай, типа, үйімізде бір шляпа болған, просто шляпа енді. Блин, ты говоришь это слово как оскорбление, прям реально. Мен шляпа болса бірінші қалатын едім прям. Далаға шыққасында, просто әдемі киініп аласың, шляпаны кидің да, далаға шықтың. И вот в подъезде, пока ты спускался, такой типа, бля, джентльмен, я в шляпе. Я в шляпе. Ты выходишь, ты видишь, что ни у кого нет шляп. Ну да. И всю дорогу, вот ты в школу ехал, мал сияқты, вот ты себя ощущаешь, типа, бля, почему я в шляпе? Ты вот так снял ее, что-то прячешь ее уже. Блин, знаешь, ощущение вот одинаковое, как попробовали вы выйти на улицу с домашней кружкой на улице? Вот выйдите. Такое же странное ощущение, вот так с кружкой идти, с чаем, как бы это легально, но чувствуется, что вы что-то неправильно делаете. Ну вот почему у вас такое чувство? Потому что вы чувствуете ментал, давление или что? Вот, допустим, давай разберем. Все из нас медийные личности, правильно? И в принципе мы уже привыкли к каким-то комментариям, к хейту. У нас, наверное, у всех иммунитет есть уже. И почему вот у вас такое қысылып жүресіңдер? Ну это... Никто не в шляпе, а я в шляпе. Ты почему выделяешь? Вот эта вот тема. Вот, это на самом деле, почему? Я думаю, это со школы. Например, я помню,
интернатта оқып жүргенде мені до интерната тоже мені орнынан тұрғызатын еді да, вот қараңдар, мына алмаз сияқты болыңдар, шашын қараңдаршы, әне у меня полубокс и вот здесь штрих-код, короче, очень страшно это выглядит, это вот нельзя было показывать людям. То есть ана штрих-кодты кәдімгі сен мог пробить в супермаркетте. Соң вот осы сияқты на секунду шашы біреудің өсті ма? Нет, вы все должны одинаково. Барлық шаштарың площадка, полубокс болу керек. Ешкімде ешқандай как бы сенен армияның ішіндегі ешкімнен валидация етпейтін біреу жасау керек та. Это так система работает. Сен кейін университетке түсесің, одан кейін армияға барып қайтасың, и одан кейін барлық қатарлы налогыңды төлеп жүру керексің да. Еще единая форма тоже влияет. Единая форма. Ну тут другой вопрос есть. Но это же это стандарты, да, нас в эти стандарты загоняют. Но потом же мы вырастаем, и мы начинаем... Остается 100%. Например, в этом soul-setting даже, вот, например, у меня был одноклассник, который вот, он, наверное, любил эстетику, может, с того времени у него как-то проявлялось, и он такой, вот, я купил, пацаны, вот такую обувь, где-то базар нет, он говорил Гуччи, где-то артық кетті ол, короче, но там не Гуччи было. Но он артық кетіп атты, как бы он, может, любил это. И все, и он басына уже 11 сынып біткенге шейін стыл. Оның 18 кличкасы болды, 18-дің біреуі стыл болған. Что мы называли его, ебать, он Зверев, типа. Поэтому вот сол кезде бірдеңе істеп выделять етсең, как-то бір күлетін еді. А у вас есть такой вот, вы же медийный, и вам нужно вот всегда поддерживать свою репутацию. Условно вот, и, допустим, вот, ну, как я говорил, там стилист должен стильно одеваться, он должен себя продавать, показывать то, что я стиль. Допустим, а я вот и певица, и тебя должны вот, любой фанат, да, условно, встретить тебя и там сфотографируется, ты вот как-то на это, вот Жанерке инфлюенсер, Ансар актер и так далее. Вы паритесь по этому поводу? Есть такое? Негізінде қатты емес, негізінде маған бәрібір дегенде танып жатса да, кез келген түрмен болсам да маған бәрібір, өйткені мен олардың көздеріне идеалды болып көргім келмейді. Мен де дәл сіз сияқты адаммын деген сияқты олар сондай ойда болғанын қалаймын. Бірақ та енді басында әндерді шығарып бастаған кезде мен киінуім кішкене өзгеше болды қазірге қарағанда. Қазір кішкене басқаша киінемін, иә, кішкене өсемін деген сияқты, иә, жаңағындай өзгеремін. Содан кейін көп тыңдармандарда кейде сұрақ болады, неге ашық киінесің деген сияқты. Сен бұрынға қарағанда қазір ашық киінесің деген сияқты. Иә, сондай пікірлерді оқимын. Бірақ білмеймін енді, мен оларға әрқашан түсіндіруге тырысамын, мен де өсем, олар да өседі менімен бірге. Сондықтан да менің ойымша ол қалыпты жағдай деп ойлаймын. Ас үйіңде прямой эфирге өзіңнің кейпіңмен боянбай шыға бере аласың, сен үшін ол проблема емес деген. Пижамамен де шыға бере аламын. Бәрібір қалай бар солай. Егер көңіл күйім соны қалап тұрса, мен істей беремін. Мен тіпті бір жағдай болған, далада жылап келе жатқам, сосын жылап тұрмын, еңіреп, ешкім тиіскен жоқ, жай сол өзім. И бір кезде бір кішкентай қыз ғой, мектеп оқиды. Жаныма келіп, мен жоқ, жылап тұрсаң, аяу кешіріңіз, неге ашық киініп жоқ, мен сөйтіп жылап тұрмын, Байсеркедемін, жанымда папа бар, Байсеркеде сен бүйтіп киініпсің, ол жақта сен ешкім түсінбейді ғой. Мен отсың, короче, аппақ, жоқ, жылап тұрмын, ужасный болып тұр. И бір кезде келіп айтады, сізбен суретке түссек ма, анау деп. Сол кезде де мен суретке түстім ол кісімен, өйткені ол бала көңіл ғой. Мен мысалы қазір түспеймін десем, ол ренжіп қалуы мүмкін, көңіліне алып қалады. Содан кейін ол қорқатын болады да әртістермен суретке түсуге. Сондықтан да барлық сәтте. Ну то есть ты не предаешь себя, и ты слушаешь себя в первую очередь, это круто. Я солай десек болады. Сондай негізі, у вас так же? Или андай шығарда бір блин, нет, я должен выглядеть хорошо, как бы далада мені көріп қалуы мүмкін. Айтып кете бересің бе? Асықпа, сөйлесем. Не, мен көңіл күйімді киім көтереді. Егер де мен күнде жатар алдында өзімнің ертеңге не киетінімді дайындап қоямын, таңертең үлгеру үшін бәріне. Сол үшін де егер де мысалы бір күн дайындамай
миым ашып тұрады таңертең, сол үшін менің көңіл күйім де сол күнге жаман болады. Лукты дайындап қоясың сонда. Иә, түнде. Сондай адамдардың категориясындасың. Иә, мен сіңілілерім де біледі, түнгі 3-ге дейін жүрмек. Ну это круто, да? Блин, Что вы готовите настроение на целый Иә, день. иә. Мен шкафты ашамын да, так, тазалар қайсы, и фристайл бастайды. Не бар соны киесің? Аха. Жоқ, менде былай қатты өзім сырт келбетіме қатты қарап, андай бүгін күшті болып шығуым керек деп күнде ондай емес. Өйткені тезде жанталап шыққан кезде қолына бар келген нәрсені келе саласың да жанталасып жүресің. Сосын в целом мен жаңа айтып өткендей, мен қатты базовый киінемін өмірде. Сосын бірақ сонда да келіп айтады, блин, образыңыз күшті болып тұр деп ше. Сосын үй жоқ, нормально, жай киін салдым деп тұрасың, ұялып өтірік. Я, ну я старалась деп. Я не старалась. Я не старалась деп. Жақындасаңыздар, ұялып тұрса, значит, скорее всего. Ну, маған көп Со вчерашнего дня готовилась, да? Ансарик, сен де ше? Ой, айта бер. Не, ничего. Все болды. Не, ничего дегенде анда мен жаман сезіп қалдым. Айтып тұрсың негізі. Иә, иә, Мен ой болды. бітті екен деп ойладым, аха. Мен жай тазаларын киемін да. Сол. Тазасын киесің. Чем чище, тем лучше ғой. Сосын лифтқа кіресің да, такой типа. Шляпаны шешіп тастай салайын. Джентльмен. Ұйқасып тұр екен мыналар. Сосын шығасың. Жай түстері ұйқасса болды ғой маған. Иә. Сол ғой. Андай специальный капсульный гардероб жинаған адам мен капсульный гардероб. Мына жерде анықтама шығады. Аха. Үй оқысай міне. Міне. Иә. Капсульный гардероб. Аха. Сол ғой енді. Иә. Менде вот мысалы мен мына лукпен мынау екінші күн мен жүрген. Аңсар көрдің бе менде кеше? Жоқ. Мына мен андай менде загона нет, что блин мен мынаны кеше кидім. Еще мені кеше осымен көріп қойды. Я даже келесі күні тура сол локацияға, тура сол адамдармен кездесетінін білсем де, мен қысылмаймын ол киімді қайтадан киюге. Ну это больше, мне кажется, парятся девчонки по этому поводу. Менде сондай бар. Типа екінші рет ертең киемін. Бірақ ондай емес, ондай мені біреу көріп қойды деген емес, мен өзімді класс сезінемін. Бір түрлі шығар мүмкін, бір киімді 2 күн қатарынан кигеннен кейін мен солай сезінемін. А менде наоборот недостаточно көрді деп қайтып киіп шығамын. Типа не выгулила, да, достаточно? Мен бүгін мынаны кисем, ертеңіне ол маған лас болып сезінеді, бірақ бір күн демалады да, ары күні Выходной, снова на работу. Анау полотенце сияқты ғой, полотенце кейде ұмыт қалады ғой. Біздің полотенце. сіздің полотенцеңіз сондай шын. Менің полотенцем память сондай. Ертеңінде уже бір күн демалыс бересің, енді орында, короче. Мен мысалы кеше кидім, мен лас сезініп отқам жоқ. Енді адамдар әртүрлі болады алмас. Менде жоқ, базар жоқ. Егер блин, ладно, носкиді 2 күн киіп жатсаң, ладно, өзі сәл енді ол жететін шығар деген сияқты. Жарайды, шалбарды неше күн бойы киесіңдер сендер? Бір шалбар. Шалбар видимый кір болмаса, Иә. ұра көресің ғой. Алматының смогы бар еще. Ол да шалбарға жабысып, менің сондай сезімім бар. Ол жабысады да 3 күн кисем болды. Мынаны киюге болмайды енді. 3 күн деген не так негізі? Сол 3 күнде өйткені мен білемін, үстіме айран төгемін, мен 3 күннің ішінде по-любому бір бәле төгемін, жыртамын. Поэтому да, 3 күн. Футболка 2 күн максимум. Худи. Худи. Худи 3 месяца, да? Худи тұра береді ғой. Худиға демалыста керек емес. Худи 4-5 күн дейді. Иә. Андай бар ма сендерде? Куртка 2 апта. Бір жаңа киім аласыңдар да подряд анау. Но это бывает, когда любимая вещь, Да, понравилась, да, и ты можешь ее подряд прям неделю. Еще білесің ғой сен оны өзіңді күшті сезінгеннен кейін сен де сонда. Сосын киілмей қалады осыны шыққаннан кейін. Кішкентай кездерінде сендерде андай болды ма? Блин, хочу вот такую одежду, но вот нельзя вам было. Но хотели. Иә. Определенный, всегда бір определенный бір киім болады. Кроссовки роликпен. Который арт жағындағы ма? Иә. Вай, кайф. Сосын рюкзак на колесиках. Бүкіл дөңгелегі бардың бәрі маған. Функционал. Басқан кезде свет жанса. Сондай болған менде. Ондай болған. Ана пих, Спайдермен. деп жүретіндер болды. Жоқ, ондай болған. Ондай болған. Кішкентай кезінде болған не помнишь просто. Жоқ, мен. Басқан кезде пих, ой, болған деймін, мен білемін ғой. Я хотел, помните, мода была, я не помню, я не знаю, может быть, вы молодые, точно не ты, Алмаз, хотя, может, молодые, арафатки все носили. О, И вот я капец хотел, я еще один из первых их увидел и думал, блин, накопить бы денег или у кого бы взять. И все-таки я получил и не носил ее. Уже потом, бывает такое, загорелся и все уже неинтересно. Уже потому что мода, может, прошла, может быть, ты долго хотел этого.
У вас бывало такое, вот, допустим, что-нибудь где-то вы увидели, и вы капец хотите, и даже это какой-то wish-лист, может быть, закинули, и хотите, вот цель у вас есть к ней, а когда вы уже это получили, там, купили, условно, кто-то подарил, и такой, уже не так актуально. Я очень по шеклерне хотел... Сенде болып па сондай бір киім? айтар Андай болған менде. Көк түсті, көк болғанда вообще мерзотный, бирюзовый, короче, ана неге жараспайды негізі анаған. Кожанка. Прям плохая, вот она во всех смыслах плохая кожанка была. Но я так хотел, пожалуйста, алып беріңдер деп. Потом мен Алматыға вот лидер 21 века қатысуға барам, бірінші рет Алматыдамын, короче. Сол кезде, а я уже тогда, ну, я полный был. Я комплексовал из-за лишнего веса, тогда шутили надо мной много. И вот мне дарят эту кожанку. Газист болып кеттің ба сонда? Я надевал, у меня есть фотка где-то. Блин, если я достану, я обязательно вот сюда приложу. Короче, андай ғой. Обой артта андай. Далада емес та даже, артта обой, кухняның ішінде андай. Кожанка маған тар. Ты прям полный ребенок был, да? Ну Прям? да. И это очень плохо выглядело. Это прям очень плохо выглядело. Но в твоей голове выглядело Я иначе, думал, когда она не на мне, она прикольная была. А потом Пока я не одел, да? Да. Еще, Андай, качество тоже такое же. Я помню, вот так делаешь, и все, и там, теперь она не кожаная. Теперь не кожаная, да, вот там уже... Облази, да? Да, там уже замш, там. Леопардовый, нихуя себе. Хамелеон. біріншіден мен көп балалы үйден шыққам, бізде үйде 7 бала. Да ты чего, классно, нас 9. Вау, донашивание, матючение. Да, конечно, обязательно. Сөйтіп- Я 8. Мен екіншісімін. Киім саған шаршап берген. Именно так я еще мечтал вырасти, чтобы братья, которые старше меня на 2 года, на 3, на 5, их вещи носить. Я еще думал, блин, вот это у него классная зипка, так хочу. Когда же я вырасту, через 2 года я одену, и я одеваю ее реально через 2 года и довольно ходил. До Еще тебя до она нашего. доходила, а после тебя младшему покупали новые вещи. Нет, у нас просто с младшим у нас год разница. И я 8-й, он 9-й, и типа у нас уже мы когда росли, мы еще учились в одной школе, мы как близнецы, короче. И из-за этого мы в основном оба носили одни и те же вещи. Сол Семеро вас? Иә, 7 бала болды. Мен екіншісімін, әпкем бар, 5 қыз, былайша айтқан кезде. За тобой до нашей. Сосын мен әпкем екеумізді әрқашан бірдей қылып киіндіретін. Сосын көп андай оптым киім алып келеді. Соны примерно береді. Миньондар сияқты жүресіңдер ма? Иә, бірақ та ең күшті киімдер бізде болатын. Өйткені біз бірінші киеміз, одан кейін қалғандары келеді. Сондай Еще нәрсе болды. специально бауырының көзінше кірлетіп, бауырының көзінше білесің да киім жыртып. Сосын ол кезде киім ондай бір қатты көп болған жоқ, өйткені ата-анамыз кішкене қатал болды, бір жаққа шығуға аса қатты жібермейтін. Және де мектепте оқыған кезде барлығымызда бірдей форма болғандықтан аса бір киімге қатты мән бермеген. Көбінесе маған қызық болған ол техника. Бір андай, білмеймін, телефон, бірдеңке, наушники деген сияқты нәрселер, бірақ киім емес. Қазір бірақ сіңілдерім менің киімімді наоборот өздері сұрайды. Ана концертте кидің ғой? Қашан бересің деп сөйтіп алып алады, бірақ сондай болған менде. Класс. Бірақ менде сондай сумка алғым келген. Андай колесиктері бар осындай. Единая форма негізі тема ғой. Күшті, Особенно сен ыңғайлы. кедей отбасыдан шықсаң, Вот, единая тут форма социальный вопрос же. идеально Ертең вообще. біреу келеді да Дольче Габбанасын киіп келеді, біреу үшінші или төртінші. Это подаренное, Я не к тебе. Не, если что, мне подарили. Я не покупал, я ни за что не купил. Я как стилист никогда не делаю импульсивные покупки. Нет, мне подарили. Этот Таби тоже подаренный. Лайм от съемок остался. Если вы хотите по факту, как и есть. Но у тебя дома есть Прада, который ты сам купил. Нет. Да не пизди. Нету, подарили. 2 сумки Прада есть, обе подарили. 2 сумки Прада. Кім сізге сыйлық беріп жүр? Маған Я работаю сейчас арт-директором, не хочу здесь говорить. Такое, да? И вот, собственно, за работу, наверное, дарят такие вещи. Насчет, да, өйткені ол адам 5 күн бойы бір киіммен киіп жүреді, ол жақта уже социальный кішкене. И так, с этой соображения дұрыс, я униформа. Бір кейбір күндер болатын еді ғой, свободный Я форма дейтін. Сол кезде барынша бар киімді киіп барасың сол күні.
модную. Норм или стрём? О, Просто по очереди будете отвечать, я буду задавать, Хорошо. собственно, вопросы. Логомания. Футболка с большой надписью Balenciaga, логомания. Селин деп айғайлаған. Стрём. стрём у нее тоже стрём. Иә. Стрём, стрём. Так слушай, если прикольно нравится, норм. Да. Я редко, но... Не осуждаю. Норм. Я не осуждаю, но никогда такое на себя не надеваю. Вот, Да, у вот. меня да. точно. Ну да, я тоже не Если что, осуждаю, да, но не вообще вы подумай. знаете, что логомания для кого создана? Это создано для людей, которые хотят казаться богатыми. Да. То есть, условно, все богатые люди мира, они не носят логоманию. Посмотрите, вот реально, они носят, у них тихая роскошь. Это условно даже Лора Пьяна, где даже нету бирки и так далее. Да, я сегодня пожалел то, что одел это. Просто у меня было так, знаете, я когда вышел и думаю, блин, я давно этот лонг не одел, а я его потерял на 1,5 месяца. Он, оказывается, в моей стопке вещей было где-то Дорогих там, вещей. там внизу. И я такой вытаскиваю, блин, о, одену его. И все, я оттуда пошел, типа, бежевые брюки Класс, одену и класс. так далее. Да. Но Вы вообще- можете все отвечать, вот как для вас на самом деле, да? Для меня стрём, да, Да, это вот для плохо. вас, уважаемые зрители, пожалуйста, А, не всё, всё. шеймите, Всё. потому что каждый отвечает так, как чувствует, и всё. это нормально. То есть для кого-то это стрём, для кого-то Всё. нет. Следующий это Total Black, это стиль или просто лень думать? Стиль. Стиль. Бүгін, собственно, Да, Total Black ну, купили. стиль 100%. Total Black — это стиль, который позволяет тебе меньше думать. Ну, вообще, это вечная классика, начнем с Я- этого. да. И я всегда говорю, Беспроигрышно. допустим, если у вас нечего одеть, но у вас есть черный костюм, неважно, это женщина или мужчина, вы будете на все 100% в любом мероприятии выглядеть. Потому что это вечная классика, это 100% выигрышный вариант. Но проблема там, когда вот ты открываешь гардероб, ну как проблема, открываешь гардероб, где все черное. Я вот это не понимаю. Но например. есть такие, вот, допустим, люди, которые любят этот стиль, и они знают то, что этот цвет их подчеркивает и так далее. Я не осуждаю, я думаю, у тебя 45-й, допустим, черный пиджак, пусть он будет, но если он классно сидит и тебе комфортно. Ну, вы, допустим, сегодня почти Total Black, ну вот, а я У неё Total Total Black, Black, у да. нее она классно выглядит. Я- И неважно, да, допустим, это нонейм или бренды, она в любом случае это круто, выигрышно выглядит. По сравнению со мной и моим лонгсливом, да, Алмаз? Да, вообще клево. Жанерке? Мне кажется, это просто удобно сияқты шынымен. Өйткені біз проекттерде жұмыс істеген кезде біздің формамыз, униформамыз тотал черный болатын. Сол кезде ойламастан бар қара киімді киіп жүресің, но при этом и как-то выигрышно, и как-то енді собрано, андай классикалық түрде жүресің да, жинақ болып. Сонысы, ну, Total Black это, по идее, классно негізі. Что өзіме ұнайды. Нет такого, что Total Black — это вечерняя тема? Вечернее? Да. Ну, Что да, в да, Алмате тоже. днем в черном. Пельмень. Ну да, да. Ну, это же, смотри, как рассматривается. Ты можешь быть в оверсайз черной футболке и в штанах бананах черных. Да, Total но Black, ну, оно причем- горит на солнце. Да. А, Мен күнге киігім келіп жатқан шығар, мысалы. Чё, бірдеңе дейтін деп тұрмадыңыз. А я всем вообще красотка. Еш сұрақ жоқ. Сен не бежевый мама болып киініп алып немнен іздеймін. Мен бежевый мама болып киіндім не? Жарасып тұр, кстати, күшті жасады. Мен алдында... Мама болған ба? Жоқ, цвет күшті жасады. Алдында вообще басқаша, прям свежий. Жалпы аңсардан мен хаки түс өте көп көремін. Сенің сүйікті түстердің бірі сияқты, иә? Жоқ, аяқ киім жасыл болғандықтан оған. Подбирал. Подбирал. Адмирал. Генерал? Адмирал. Подбирал. Следующий. Постоянно оверсайз. Норм или стрём? Ну, Уже смотрите, такой момент, то, что по поводу оверсайза, я думаю, если многие девушки делают большую ошибку, когда скрывают свою фигуру за оверсайзом. То есть, допустим, если у нее не классная фигура, а ну, условно плюс сайз, и она скрывает, и она даже не чувствует то, что она условно набирает вес или еще что-то. Я в таких моментах всегда стараюсь не носить оверсайз. Если ты, конечно, стройная модельная внешность или там, ну, стандартная внешность, и одеваешь оверсайз, но ты утрируешь это, парень или красивой наоборот, внешности. то это будет круто. Но я считаю, если ты плюс сайз, лучше стараться работать над фигурой и не скрывать себя под этими мешками, потому что ты не видишь саму себя. Is it fat shaming me? Здесь, Стараться работать над моей fabric, фигурой? details. Короче, что думаешь ты? Мен бұрын көп оверсайз киетін, өйткені ол өзімнің комплекстармен байланысты болды. Содан соң кішкене қысым сезіндім, мынандай киюге болмайды, ананы киюге болмайды, мынаны киюге болмайды деген сияқты. Содан кейін максимально сөйтіп жүрдім. И бір күні ақырындап осылай киініп Норм ба бастадым. стрём ба? Байқай-
тиіскім келіп тұрды, кешірші, айта бер. Ақырындап. сөйтіп байқап бастадым. Алмаз. Иә. Сөйтіп сонымен стилистердің арқасында олар алып келеді ғой, әртүрлі киімдерді көресің. Содан кейін кішкене ауысты. Кетші бар, сен мен бүкіл ойымды бөліп тастадың. Негізінде... Можем катнуть заново. Жоқ, нормально, қош болды. Негізі нормально. Қазір қаншалықты оверсайз киесің? Қазір мысалы мен миымды ашытқым келмесе, бүйтіп қалай отырғым келеді, солай отырғым келетін болса, сондай кезде мен полностью оверсайз киемін. Биге барғанда мысалы немесе сол үшін. Если функциональный нравится болса. Иә. Енді менің, во-первых, аяғым мен қолдарым спагетти, да? Я не Рокки, я не Жан-Клод Ван Дам, да? Я знаю себя. Поэтому мен skinny jeans или қатты фит футболкалар кимеймін. Себебі ол көзге қатты эстетично көрінбейді. Сол соображение. И андай, но нет принципа, что типа, ой, тек қана оверсайз деген сияқты. Но менің өзімнің причиналарым бар, поэтому я частенько надеваю оверсайз. Да. Я негізі мен де ойлаймын, адамға қалай ыңғайлы, адамға қалай өзіне ұнайды, солай кие берген жөн. Өзім де бұрын қатты оверсайз кидім, ол кезде сол мода болды. Сосын өзім де соны кейін киіп бастағаннан кейін негізі кең шалбар өте ыңғайлы екенін өзім түсіндім. Біріншіден, екіншіден, қазір бірақ қайтадан скиниге қайтып модаға келіп жатыр. Сонысы да ұнап жатыр. Өзім бірінші скини джинсы алып, по идее неплохо деп, қазір біртіндеп қайтадан жинаққа келіп бастырып жатыр. Low waist, потом начал обратно становиться популярным этот цикл. Да. У меня с оверсайзом давние отношения, на самом деле. Еще до того, как это стало мейнстримом. Менің ағам мені 6 жасқа үлкен да, жасы. Кім деген? Асқар Ильясов деген. Танымайсыз ма? Қалай танымайсыз, сізге қонақ болып келген? Білмеймін. Мен просто бәрін жаттай бермейсің ғой. Бірдеңемен айналысам ма хоть бір? Медикада бірдеңе жоқ бар ма? Қуасың ба не? Неге? Танымайсың ба не? Сені білемін, сені актерсің. Кезінде оны секс-символ деген. Менде әр секс-символдың артынан қарап жүрсе ойлайсың. Жоқ, сен базар жоқ Мексиканы қарадың ба? Вообще Қарадың ғой, ей! Вообще есімде жоқ. Жарайды. Короче. Бірақ ұқсас бірдеңеге. Анау Перекресттықтағы старый актерлардың бірі емес пе? Анау Перекресттықта ойнаған солар емес пе? Асқар. Танымайды екенмін, жарайды. Айта бер. Түрін көрсем білемін, бірақ может. Сол, короче, үлкен ағаның киімін киесің ғой. Жені осындай. Уже оверсайз. По-любому оверсайз. Еще я меньше его. Сам по себе, тело мое, телосложение меньше. И бүкіл киімі маған үлкен да. Менің стилім осындай ғой, осылай киіп жүретін. Бүкіл киімді. Ұратып ап. Иә. Тип ол стиль, бірақ енді күн көріс қой. Кішкентай кезінен бастап сен оверсайзбен кездесіп боласың. Иә, сосын оверсайз модаға келгенде мен одан тым оверсайз киім кие бастадым. Худидің ішінде 3 аңсар кіретін. Ол да... Или бір Асқар. Просто сен айтқандай Асқар деген аға. Екі Асқар. Сен айтқандай Асқар деген өте үлкен кісі сияқты ғой енді. Үлкен кісі? Мен елестеткенім бойынша. Әйтпесе көз алдыма елестете алмай тұрмын да. Қандай адам екен. Жақсы. Келесі сұрақ. Очень откровенные образы – это про уверенность в себе или про желание внимания? Ну, двоякое. Двоякое, конечно, потому что кто-то хочет, у кого-то это уверенность в себе, потому что у нее офигенная фигура, и она это знает и хочет показать, а кто-то хочет внимания. А внимание от неуверенности? Мне кажется, когда человек чего-то хочет, это неуверенность. Ну, ждет какого-то отклика и так далее. Вот я с этим не согласен. Как будто жажда внимания может быть вообще из разных источников исходить. Типа, не знаю, мама недолюбила тебя. Ну, может быть. Все с Но детства. ты можешь быть очень уверенным уверенным типом в себе, просто которого мама чуть не любила. Может быть. Да? И ты жаждешь внимания. Или другие. Может быть. Ну тут это вот такой сложный комплекс. По идее, байқалатын сияқты біріншіден. Уверенность и жажда внимания деген. Уже ажырату. Сенде қандай индикатор болушы еді ажыратудың? Ну, адам өзінің подачасына байланысты ғой. Сөйлегені, несі манерасы или поведениесінен көрініп тұрады уже. Внимание хочется деген сияқты байқалады негізі. Мен сияқты.
Ну, да. Это адамның перебивать етеді жолдан шығып отырған. Аяу. Ең алдымен мен ойымша ол батыл. Мен оларға қызығамын негізі, өйткені олар батыл болады, ешнәрседен аса бір ұялып қысылмайды. Өздері не қалайды, соны киіп жүреді. Соны нені киген. Сен Про уверенность? ашық шашық киінесің ғой, сен білесің ғой енді. Очень откровенные образы – это про уверенность в себе или про желание внимания? Әріптестеріммен қосылам, екеуі де. Екеуі де ойлайсың ба? Екеуі де, білмеймін енді. Ансар? Адамға байланысты сияқты. Алмас, сен ше? Мен просто ашық шашық киінбеймін бір. Мен де киінбеймін. Бірақ, вот смотрите, я могу разделить этот вопрос на что уверенность в себе. Вот в городе я встречу девушку, красиво, открытую, одетую. Я такой, ну она уверена в себе. Но вот в зале я встречу женщину в лосинах с разделителем попы и с распущенными волосами. Не в тему в зале распущенные волосы. Да? Ну нельзя, ну это тупо. Это неудобно, как будто бы. И что, этот человек ищет И внимание? это ищет внимание. Вот она ищет внимание. Если она распустила волосы в зале, Не, я против этих лосин ничего не имею, если честно. вот в зале вот такой Но случай. волосы, да, может быть. Вот так. Ну-ка. Короче, девушка зашла в зал, у нее вот топик, извините, Зипка. пожалуйста. Зипка топик. И вот зипка вот так вот слезает на плечо, и она так по залу ходит, вот она так занимается. Меня это нравится. Про меня что ли? И вот эта штука вот так поднялась наверх, и она ее снова опустила. Прям, ну в зале... Как бы Меня- ты там про стиль особо не должен париться, ты к этому? Нет, ты можешь париться за стиль до того, как ты вот в раздевалке попарься, а дальше енді, ну, работай, просто уже подиум какой-то. Может, өзін ұнап, ана айнаға қарап, бүйтіп қарағанда қайта естіп қарайтын шығар. Өзін ұнап тұрған шығар, может. Может, жарко, топикпен жүру керек шығар. Может, резинка ұмыт кеткен шығар, шашын жинауға. Ну, всякого может быть. А сендер ұлдары уже сразу, ой, внимание хочет деп ойлап қалуы мүмкін. Ұлдар емес мен, конкретно мен. Негізі көбінесе қыз баланың киінгенін көп ұлдар ойлайтын сияқты шынымен. Чем Я- Не, нет, Чем- внимание Ну, а не для только кого- мужское, это давайте может быть вопрос. женское внимание. Вопрос ребром. Для кого женщины стараются? Для Для женщин. Да. Нет, Для себя. женщины всегда стараются, вот я вам по своему опыту скажу, сколько работаю с персональным стилистом, женщины стараются для мужчин. Всегда. Они не думают о себе, они думают о мужчинах. Вот я для него должна быть красивой, я для него должна быть такой. Допустим, условно моя жена, она Для говорит, него. Чтобы рядом с тобой я была красивой. Ну вот не жена-то девушка и не хочет парня себе. Вот девушка лесбиянка, блядь, она вот одевается, кайфует от себя. Или она обязательно для другой партнерши одевается? Ну, мне кажется, да. Я в это не могу. А мне понять. кажется, что не для себя, не для него, а для них, вот для остальных девушек, что типа, чтобы на они фоне заценили. подруг? Да, что типа, я сегодня Ну, буду. кстати, нет. это тоже есть вариант, то, что женщина одевается ради подруг. Стандартный Это строй. странно, как будто, для меня как будто вот все-таки, как будто я себя просто через себя проецирую, вот мен айнаға қарап тұрмын, киноватырмын, да, я там долго выбираю, даже вот я прям посвятил время на это, да, и, по-моему, это чуть-чуть даже больная мотивация, что ты, ну, не больная, ладно, что ты такой, ага, я сейчас пойду там, и вот I'll impress, да, я там, типа, вот маған осылар өстіп қарап қалады. Как будто я это делаю, потому что I feel cute, да? Я это надеваю, пока я надеваю, или там у меня в голове такой, вот это должно прикольно смотреться. Бам-бам-бам, надел, прикольно смотрится. Я, во-первых, от этого дофамин получил. Во-вторых, от того, что, блин, классно это смотрит, мне нравится. Типа, I feel cute now. Все, might delete later. Ну, видишь, ты мужчина. Мен мысалы жаңағы айтқандай өзім көңіл күйім көтеріледі мен сол үшін. Егер мен күшті киініп тұрсам болды, мен күнім жақсы өтеді элементарно. И сол үшін мен өзім үшін киінемін. Бірақ менде бұрын колледждің соңғы курсында оқып жатқан кезде бір мұғалім болатын. И қызығатын менің киінгеніме. И мен именно сол күні әртүрлі андай образдар жасап баруға тырысатын. Өйткені маған ұнайтын ол кісінің қызық қандай комплимент айтқан бұрын мысалы. Да, есть такое, у меня тоже было, кстати. Немесе асханада мысалы апайлар тоже комплимент айтады. Но это же мотивация, правильно? Вы получили комплимент, и вы начинаете одевать не сколько для себя уже, а чтобы вот, допустим, удивить, там, комплименты снова получить и так далее. Блин, Я же насчет говорю, женщины- комплиментов, да, вот
вот часто бывает такое, что как бы ты видишь, что-то понравилось, блин, у нее кеды очень смешные или там очень красивые. Вот смешные, да, тоже я подобрал слово. Типа веселые у тебя кеды, блядь. Не, очень вот красивые кеды или там одежда у нее, юбка красивая. Ладно, юбка. Короче, что-то тебе понравилось, и ты об этом подумал. Ну, думаешь, да, и ладно, все, она уже уходит, что я буду догонять теперь ее? А у меня есть момент, что если я один уже посеял, если у меня в голове это, блин, вот, надо бы сказать деген ой келсе, она вот хоть таксиге кіріп, отырып бара жатса, я таксиді стоп, извините, я вот не хотел вам сказать. Обязательно, потому что я потом буду ходить, думать, жалеть, что я не сказал. Типа, андай момент болды да, я вот иду в Стамбуле с другом. Ну, не обязательно говорить, что это был Стамбул, можно было сказать в Алмате. Не-не-не, там просто... В Алмате просто с другом нельзя гулять, в Стамбуле это уже Европа, там можно. Европа же, Европа. да. Там это за границей же, да? И ты там я иностранец. прям заплатил деньги, как бы есть деньги, я полетел. Хорошо зарабатывал. Хорошо зарабатывал, как бы, да. И вижу, вот, знаете, фиолетового цвета машина подъезжает. Вот люди, которые любят фиолетовые, они покажут, что они всегда будут одевать фиолетовые, они вот покажут. Лиловый, да. Есть такое? Есть. Короче, подъезжает машина фиолетовая, и она типа вот, брат, это ее день. Вот весь мир ради этого человека сегодня функционирует. Вот мир крутится вокруг нее. Она вот так едет, и вот так остановилась, музыка долбит у нее. У нее что-то платочек, что-то она сидит, кайфует именно. И у нее вот так надпись на машине Purple Queen. И вот так с багажника выходит фиолетового цвета коврик. Типа вот она прям вот сейчас, она в моменте, она в водителе ездит. И я думаю, да блин, надо сказать. И у нее вот так чуть-чуть окно приоткрыто было. Я говорю, hey, that's a nice car. Она такая, что-то, Purple Queen, yeah. И она начала там уже, она добавила звук погромче, она открыла все окна, и мы с другом с ней потанцевали. То есть там из нуля у нас фест организовался. Пока у нее зеленый не загорелся, она такие, все, типа... Рванула. И все, она, то есть мост аура у нее там уехала в эдите. Ну, то есть ты, допустим, не жадный на комплименты, да? Я считаю, нужно быть таким, реально, потому что ты можешь сделать день. Если ты реально чувствуешь и тебе нравится, я тоже в этом плане всегда стараюсь, типа, классно выглядишь. Формула искренности. Типа, вот это не работает, когда салам алейкум, ой, круто выглядишь. Как бы, да? Но я тебе не сказал это, заметил. Понятное дело, потому что ты искренний. Потому что, Аял классно выглядит, и Жанерке. Она когда сказала, вот Андах бренд, и сразу лайк. Янсарик У хорошо. меня такое есть, что если я оделся, и я вот первого знакомого встречу, я ему скажу, типа, классно выглядишь, чтобы он сказал, ты классно выглядишь. Ответка, да? А он именно в шлеп, ты вот так в перья, Он просто а он в шлепках, в джинсах такой, да, брат, нет, ты классно выглядишь. Я такое замечал. Бір рет соған ұқсас жағдай болған. Сабақтан шығып келе жатырмын паркте. Бір әдемі қыз келе жатыр, орамал жамылған, но әдемі да, өзі де еще бақытты болып келе жатыр да. Орамал жамылған, үтір, әдемі дей берсең, но демей қойсаң. Жоқ, иә, қырсын қаздан. Топ, алмасы. Не, лишь бы вот. Сөйтіп сол қыз келе жатыр екен, сосын мен ұялып келе жатырмын. Ұнап тұр, айтқым келіп тұр, күшті болып тұрсыз деген сияқты. И бір кезде ол қыз да телефонда келе жатыр, мен де естіп келе жатырмыз. Бірақ мен өтірік келе жатырмын телефонда. Келе жатырмын. Бір кезде жақындап қалып тесіп қарайды маған. Девушка, вы такая красивая, бір нәрсе деп маған айтты отыр. Спасибо, вы тоже бір. Сол таксиге отырғанға дейін парктен екеуміз деп кетіп бара жатып иә, екеуміз сөйтіп бір-бірімізге күшті көңіл күй сыйлағанбыз. Сол үшін комплимент негізі шынымен де недооцененная вещь, комплимент. Следующий вопрос. Фейки. Норм или стрём? Норм. Стрём. Өмір бойы фейк киіп шыққан мен. Типа, себебі просто финансово мне много где недоступно или просто было не прагматично, что ли. Ну, то есть, кие берсейші мына Nike'ты, ештеңе, что, нормально же все. Это же оригинал. Часто оригинал, да. Но... Нет, но если вот сейчас осознанно фейки носить, норм тебе или стрём? Осознанно сейчас стрём. Да, стрём. Мне тоже стрём, я считаю, лучше носить no-name или масс-маркет. Да, носи H&M тогда, типа, носи LC, Waikiki, если не позволяет. Не согласен. Ну вот Gucci вот так нахуй. Нет, это просто бессмыслица. Когда... Короче, если вот я хочу
я студент, у меня нет денег, но я хочу одеваться, я хочу стилизовать себя, вот как Трэвис хочу одеваться, я вот так же круто из всего, что у меня есть в доступе. И вещи я как-то подобрал, но хочу кроссовки именно форсы. Вот хочу вот, что это у тебя? Не знаю, панды. Вот осындай хочу я, как Мастой носит, вот один в один хочу такое. Ну, нет варианта у меня ехать куда-то и брать за 80 тысяч это. Я возьму 2 пары лучше за 40 или за 30-ку и типа и буду вот так ходить в них. Они сдохнут, нога моя устанет в этом ходить. Но зато, типа, мне ощущение, кайф, да? Ну, да, кайф, что я стилизовал себя под это. Просто, видите, сейчас много есть, вот есть люксовые компании, да, бренды, и есть аналоги их. И я считаю, легче одеть аналог, чем одевать тяжело фейк. найти просто. Ну, та же самая Zara, они же делают люксовые копии. То есть те же кроссовки, которые там Miu Miu делали, сразу у них выходит. И у них выходит это вот так. Вот сегодня прошел подиум, через 2 месяца уже на всех... Zara тема. Zara, Massimo Dutti, весь Zara Inditex-сетка, они сильные. Massimo Dutti для меня вот комбат. Мен Zara Даже звучит. Зара уже қымбат. Массимо Но Дутиге мен есть кірмеймін. скидки, есть Думаю, межсезонные что скидки 2 раза в Там год. какой-то Поговорите, консультанткой хорошо. бабочками пахнет. Да. Пусть поговорят. Я же не им говорю, что есть скидки. Нас просто разъебало, что ты, что Массимо Дутти деген. Нет, Massimo Dutti Но это есть же масс-маркет. скидки. Я, допустим, вот я честно, я тоже одеваюсь Massimo на скидках. В год 2 Вайс раза Бренда, идут конечно. скидки. И ты можешь себе позволить. Ты сейчас Хотя- типа хотя это прибедился, не говоря, что ты покупаешь Массимо Дутти? Я вообще не покупаю Massimo Dutti. У меня брат любит Massimo Dutti, я не люблю. Но в плане, если мне что-то там понравится, я куплю. У меня жаба душит покупать, допустим, за 200к кроссовки. Я не куплю. Ой, да я листочек надену, все нормально. Ну реально, но есть очень много аналогов. Ага. И можно и там покупать. Размерки. Тебе стрём или норм? Маған өзіме кішкене стрём, өйткені ол өзің внутреннее ощущение болады ғой, все равно фейк ұстап жүрген өзің ғана білесің ғой, ешкім білмейді ғой, бірақ өзің андай. Ну, по идее, можно было накопить деген сияқты, допустим, там сумканы қатты қаласаң, можно чуть подождать и накопить и купить, и довольны болып жүресің өз-өзіне. Вот, сондай сияқты. А фейкті алып, андай өзіңді алдап, білмеймін, немесе кімді алдағың келеді деген сияқты, иә. Мен фейк киюге менің нем жетпейді, потому что, если это обувь, я не могу себе позволить носить такую обувь, потому что ол тез өледі да, аяғын шаршайды. Бірақ шынымен аяқ киімнен нельзя дейді ғой экономить. Вообще нельзя. Иә. А скриптониттің сөзі мне сильно попало в голову давным-давно еще, что ходить в паленом все равно, что в пиженом. Да. И это все равно, что ұрланған киім киюге әже. Әжесі мынаның аузынан ақ ет кіріп көгет шығады. Кеше масын. Ой болған. Әлі перегордет отыр, әрең отыр. Әжесі. Асқар деген ағасы бар дейді, шын ба? Десең, айта бер. Стрём. Үйге кеттім мен. Осылай қойсайшы. Стрём. Блин, мен недавно Адидастан мынандай бәленбай пара носки алдым да, оригинал. Анау. Аха, осы ғой. Мен кәдімгі жүрегім бір нәрсемен толды ғой, короче. Мен бір сезімге бөлендім, короче. Типа, да ну нахуй. Осындай нәрсеге де жеттік деген. В плане вот, Бедное мышление, әлі. что типа, да, как будто, да. Кителік кетті деп қой. Иә, вот. Бір сезімге бөлендім, мен түсіндіре алмайды екенмін, аха, келесі. Следующий вопрос. Брать вещи в секонде. Отлично, я Да-да-да. так же делаю. Люблю. Везде, Шетелдің где бы я не секонд-тері был, вообще. всегда Ой, все да, секонд да. обхожу, винтажки и покупаю. И я считаю, это намного круче, чем одеваться где-то в масс-маркете, допустим. Потому что это эксклюзив. это выгоднее, Даже да. с артистами, когда работаю, я беру в секондах, комиссионках, Винтаж. ресейлах, винтажках. Потому что это эксклюзивно, это не Мне еще обычно, ни нравится, у кого нет. когда кто-то берет и там, не знаю, ресайкл, он делает по-своему, Да, где-то да. подошьет где-то вот, или как у Ансарика, только никак не сильно вот по-заводски, а вот когда вот, знаешь, Апсайклинг, по-моему. Апсайклинг. апсайклинг, Да, вот, апсайклинг тоже обожаю. Это брать тоже такие вещи. круто. И у нас много локальных брендов. Есть Я- такие, я- да. Классно для всех, но Да. всем Да, нравится. да, да, Отлично. Повторять за инфлюенсерами. Бывал ли у вас опыт
такой вообще, ну, какая-нибудь звезда носила какую-то вещь, и вы прям именно ее хотели и приобретали? Да. А это наши локальные или это зарубежные? Любые. У меня было, конечно, я этот... Мне кажется, сейчас у всех насмотренность, Да, сори, да, то, что да. перебивает, да, и Pinterest, каждый да. как-то Да. старается Толтырып быть қараласың. похожим. Ну, не то, чтобы быть похожим, брать идею, я считаю, Yeah. так, брать идею и интерпретировать. Мгм. Под себя. да, Э, классно. Я какие-то очки у Асапа видел, сильно хотел такие, и вот искал по фасону, и там что-то в Blue Elephant нашел похоже. Blue Elephant, он же такой бюджетный, еще и под наш азиатский фейс, Да, да, да. и вообще, да, вот такой кейс был, но так особо не помню, что я так делал. Мен сол шетелдің инфлюенсерлерін көп қараймын. Бір инстаграмда бір қыз бар, өте қатты киім көп па білмеймін, барлық көрсеткен киім алғым келеді да, сосын каждый сол брендті басып қарап, андай насмотренность жинап, примерно осындай джинсы қаяқтан тауып алады деп іздеп, в общем, сондай стильді кішкене қазақшалатып сөйтіп жүрген бар қазір. Хочу, могу, да, условно? Да. Там, допустим, Примерно если это осындай люкс. ұқсатып жүрмін. Кайф. Я прям вещи одной звезды носил. Прям Какой? вот постоянно. Кого? Какой? Интересно. Оскар Ильясов? Кима. Да кто он вот такой, Басқар бір Ильясов? жаққа барады да, и потом, типа, через месяц он взял вещи, такой, типа, мынау керек па? Конечно, керек. И все, и вот А так. вы ответите на Это вот вопрос? ты про Это брата Оскар Ильясов? своего? Блин, я не буду называть имен, но в этой стране его знают. Это ваш брат, да? Я не буду называть имен. Хорошо. Вот я, наверное, не в этой стране, иначе я не могу объяснить. Енді Қытайдан келдің ғой сен. Енді ладно. Қандас бауырымыз сен. Вообще, во-первых, Вообще, я считаю, что ты китайский шпион. если честно. did not take, мен андай Оралман. ренж қылып алмадым оны, ренж қылып алмадым, біріншіден, екіншіден. күшті иә. Точка. Нүкте. Жалпы подкаст Күшті я. жоқ толығымен келісемін, мен өзім Pinterest'те көп отырамын, сол жақтан көремін әртүрлі. интересно. Әртүрлі блогер болсын, білмеймін. Бірақ көбінесе мен модельдердің киінгеніне қараймын. Өйткені олар енді ұзын ғой. Примерно түсінуге болады да бойларына қарап. То есть ты сталкиваешься с проблемой, да? То, что вот у Я, тебя хороший я. рост и так далее. Мне кажется, Алмаз тоже сталкиваешься. То, что у вас европейский рост, и вы многое, допустим, вам кропят. Маған мысалы шалбар табу қиын. Вот, шалбар, ең жыр әңгіме это шалбар. Иә, Сложно немесе шалбар. ұзындығы келсе белі келмейді. Мынандай болады, анау ұзын болады, мынау Иә. қысқа болса, анау. Сол жақ қиындау. Да. Классно. А вы подшиваете потом? Конечно. Барып, да? Я вот этой хуйней тоже не занимаюсь. Если симай ма болды, симайды кимеймін. Үлкен ба, үлкен болды. Ну, пояс большой, ремень одень. Ну да, мен ременді бүйтіп. Ну да. Но подшивать. Ладно. Нанимать стилиста – это для богатых или это инвестиция для всех? Для богатых, я считаю. Ну, это мое бедное мышление. Накидайте меня помидорами, это для богатых. Ну, в зависимости, для мне него кажется, как сказать, кем ты являешься. Я считаю, если это медийная личность, он обязан работать со стилистом. Потому что стилист, он экономит ему время. Он правильно подбирает ему, он ставит его имидж, он ставит его на такой уровень, что он не только становится, как, допустим, актер или певица, он становится инфлюенсером, он становится каким-то стильным чуваком вообще. Ну, как бы ты помогаешь, влияешь на то, как люди будут воспринимать его. Да, но есть стилисты, я, конечно, скажу, то, что, которые перебарщивают. То есть у них свой стиль, и они это навязывают. Да, Они я вот так знаю. вот прет на нее, допустим, условно, там, актриса, и не забывает об ее индивидуальности, личности и давай там готиху из нее сделать. А это ее, она вообще некомфортно себя в этом чувствует. Есть такое. И есть, который вот реально чувствует тебя и хочет подчеркнуть все твои достоинства и что-то новое привнести. Я считаю, вот это классно. Должен матч какой-то быть. Да, но обязательно, я считаю, если нету матча у людей, у стилиста и медийной личности, то им не стоит работать. Я что думаешь? Айта берін ешқасы ойланбайды. Соңында иә? Я. Да, нравится. Айта берсей. Айта бери, главное. Айта бер. Вы забыли? Стилист. Нужна, это да. для Для богатых богатых. или... Я считаю, это для богатых. Да. Нет, это для богатых, если нет знакомых стилистов. Просто Я достарың негізі, иә. болмаса,
таныс Ну, а тамырым вы считаете, услуги стилиста, они дорогие? Я Я не знаю, я даже не хочу узнавать. Он настолько бедный. Это звучит дорого. или нет. Услуги стилиста, да, да. Это дорого, вы считаете? тегін жасап беретін А это стилистер сколько? бар Вот ғой. сколько? Ну, я считаю, вот, допустим, например, каждый из мне вас надо- медийная личность. И Водный вы же приговор можете просто. за бартер договориться. Не, это да. Кто-то Не, ради если- отметок будет Если я, делать. допустим, хочу не себе, а вот... А, ну тоже бартер, ладно. Всё, всё. Да, ну, условно, ты хочешь подарить на день рождения маме подарок. Да. И услугу стилиста. Модный Почему приговор. Ой, да, вот так дарить можно же, да, услуги Да, стилиста? ты делай так. Но это вот так же, прикинь, ты живешь свою жизнь, тебе говорят, кстати, вот тебе подарок, услуги стилиста. Блядь, оденься типа нормально, а то ты Не, в не. жизни, ну, это чуть-чуть ты ему, это не пойдет. У меня просто на своем опыте было, сори, то, что перебиваю, у меня, получается, моя постоянная клиентка подарила, у ее мужа, мамы был юбилей. И она подарила мою услугу, чтобы я сходил на персональный шопинг, подобрал ей базовый гардероб какой-то, капсулу, и плюс еще, чего Вот, ржете, и принарядил на сам юбилей. И так далее. И эта женщина, она такая с возгласами, с эмоциями. Просто у человека впервые в жизни, она вот условно 60 лет, к ней пришел человек, и который объясняет ей что-то, а она Новый мир никогда не открывает. парилась вообще. И она такая говорит, классно, а я могу так, так и вот так. И она говорит, такой познавательный день был, хотя для нее это было что-то новое и вообще нонсенс. Но при всем при этом она как-то позитивна. Но есть, наверное, которые могут воспринять не очень. Ну да, это как, наверное, так же, если тебе дарят, знаешь, вот я поругался с другом, я такой, на, тебе к психологу занятие дарю. Вообще не Что, так. Что ты думаешь? Короче, мы придумали это, я придумал этот подарок маме пару недель назад. Я обговорил с ней, потому что мама жестко фанатела по модному приговору на Первом канале. И она тогда говорила, типа, я хочу вот так. Типа, мне лет 12 было тогда. И у тебя есть знакомые, с которыми я могу, ну, стилисты знакомые в Астане, с кем я могу свести маму, и чтобы они вот так погуляли, полазили, собрали Да, образ. конечно. Кайф. Кайф, вот и решили. Ну, так это работает. Для В итоге богатых это тем- дорого, да, вы считаете? ну, А сколько это? Это особенно. Это Это же же еще недорого, это индивидуально. просто Смотрите, особенно. вообще каждый пакет индивидуальный, в зависимости, что ты хочешь. Допустим, если, Алмаз, ты мне приходишь и говоришь, у меня там Татлерс бал, Мероприятие. и да, у них там black tie, дресс-код и так далее, и ты говоришь, одень меня, это может быть по-разному. Я могу договориться с брендами, которые тебе дадут за отметку и так далее, и ты просто за мою услугу условно. Если... Ну вот именно за услугу. Это Ну, ладно, ты как бы... Прайсы платить за- разные бывают. Просто, допустим, у меня самое минимальное типа $100 за один образ. Мгм. Если совокупности, там нужно условно 10 образов, конечно, это скидка там. Кайф. Условно это будет там. Блин, спасибо, что мы 300. общаемся за финансы открыто. Я это ценю. Разобрать гардероб. Да, вообще. Разобрать разобрать гардероб гардероб и собрать $200-300. $200-300. Да. Мгм. Просто это, мы уходит говорим- по времени много. В основном разбор гардероба, особенно у меня все мои клиенты говорили, у меня нет вещей, у меня трое пар футболок, трое пар джинс и вообще типа нечего. А мы идем и мы начинаем вот это, знаете, просто комната становится горой одежды. Все выходит и выходит, и это занимает где-то 5-7 часов. Я уже сам, у меня уже голоса нету, я воды пью, потому что я говорю, объясняю, она сама уже устала, потная вся, переодеваться. И из-за этого такая сумма. Ну, возможно, Сколько было? $200-300. $200-300. О, вообще Но это как бы индивидуально, это мы про тебя общаемся сейчас. Ну да, Всё, ну я думаю, в принципе, Средний на рынке порыв, такие да? расценки, Всё. я думаю. Кайф. Может, я вам вру. Ага. Жанерке не дослушали ма? жоқ ол иә барынша негізі қолжетімді стилистер бар ғой. Көмектескісі келетін немесе опыт жинағысы келетін стилистермен жұмыс істеуге болады деген сияқты. Немесе жаңағындай таныстар арқылы көмек сұрап, мне кажется, это не прям для богатых деп айта алмаймын. Это Богатых доступно же? дегенде, Вот каждый из вас хорошо зарабатывает, я считаю, и вы каждый можете позволить. Это может быть еще инвестиция в плане себя, того, да. чтобы не покупать лишние вещи. Да, Да, я же Если говорю, это смотреть экономит С время. другой стороны, да. Это очень экономит время, потому Да. что вот, допустим, что вы ржете? Эти у нас- двое меня смущает. У нас внутрики. Все, отлично, классно, спасибо. Переходим к следующему блоку. Это личное и честное. И первый вопрос в этом блоке. Важно ли наличие чувства вкуса и стиля при выборе второй половинки? Давайте, наверное, обсудим. Ой, я Блин, знаю меня этот сейчас вопрос. триггернуло кое-что, прикинь, я сейчас вам что-то расскажу, ага.
Очень иә мен үшін маңызды. Мен шынымды айтайын, мен адамның киіміне қараймын. Сосын қатты андай тазалықты, сондай бір бәрі өйстіп орнымен тұрған жақсы көремін Книгу да. по обложке, да, судит, короче. Иә. Всё. Сол үшін мен үшін негізінде маңызды ол адамның киінуі. Көп нәрсе айтады негізі шынымен. Иә, сосын ол өзіне деген, менің ойымша, өзіне деген махаббаты көрінеді одан, өзіне деген уақыты, өзіне жетеді ма, сол сияқты нәрселер, факторлар тоже бар да, сол үшін маңызды. Мен бар ғой, бір, короче, социальный, болады ғой енді, разрыв адамдарда кейде, да, вот, финансовый. И мен бір бывшийім болған. Ол кісі, қыз енді қыздар кісі емес па не? Жоқ, кісі деген үлкен адам емес па? Білмеймін, Иә, дұрыс. ол кісі де үлкендерді ғана айтады ма не? Иә. Кісі деген үлкен адамдар. Иә. Ойбай, ол адам, ол қыз. Короче, қымбат үйде барлығы өте, то есть Мажорка. Мажорка, да. И мені, короче, мамасымен должна... они меня вот так докинули до моего Мухасранска, где я там жил, останавливался. И алып келді да, и потом я с ней общаюсь, говорю, что мамаң не деді вообще? Я там с мамой случайно я познакомился, так, получается. А мама водила. Кездесіп қалдық енді. Екеуі де айтқан ғой, мама айтыпты, короче. Но, да нормальный вроде парень, просто как долбоеб, типа, одевается, его надо нормально одеть тебе. И это в целом очень токсичные 7 месяцев моей жизни, очень токсичные, очень такие, я не совсем с кайфом вспоминаю. И вот она очень сильно хотела меня поменять, но вообще спасибо ей. Как-то, я думаю, все-таки она как-то повлияла на меня. Но я тогда, у меня бзик был, что я тогда домой пришел, думал, ебать, я плохо одеваюсь. Да. Но То поднастраивал. есть для нее, видишь, как важно было. То есть она условно стыдилась тебя, да? Да, что она как бы, может быть, да, в общем, было такое. А сейчас, с моей стороны, мне не обязательно, чтобы она была фэшн-иконой. Типа, чтобы она именно... Что ты сказал? Айта бер. У них какие-то ихствуют, да, здесь? Рост, наверное, мне кажется. Влияет. Рост влияет ваш. Рост. Да. Мы на других фреквенциях общаемся. Короче, мне сейчас не так важно, на самом деле. Просто если она там, типа... Ну ты не паришься, да, по поводу, Прям если она бескусица, допустим. Бір қыз келеді, вообще ужасно киген, сен тұрсың, не, важно. Искусица — это другой разговор. Как бы мне не надо, чтобы она сильно фэшенабельная. То есть Ну это вот для всех нас так, ну для меня тоже так. Не, если она одевается как NPC просто в городе. Так пускай, нормально. Я буду просто шеймить каждый день ее и говорить, фу, ты как И плохо будет одеваешься. так же хреново, как тебе. Ну да, я сидится. с этим специально парализую. Конечно, я этим не буду заниматься. Я буду принимать и любить, какая она есть. Жанерке? Ну, главный вкус болса болды деп ойлаймын мен Вот, өзім. вкус, да. Адамда жалпы өмірге көзқарасы андай вкусы нормально болғанда, киімі да, сөйлеген сөзі да, тыңдайтын музыкасы да, қарайтын кинолары бәріне вкусы бар болатын адам бірден көрініп тұрады, сонымен уже коннект болатын сияқты. Уже. Ал қалай киінеді, там модно, не сочетается деп өйстіп уже потихоньку ғой өзім дұрыстаймын ғой десе. Тоже өзім дұрыстаймын десе. Ты дұрыстайсың, ты не будешь его любить таким, как он Нет, есть. не то, что дұрыстаймын, просто подсказывать это. Если он скини джинсы одевает. Ну, он жараса. А так нет, не принимается. Жараса, да. Вообще нет же сценария. Если ты сильно накачан, то да. Да, даже на сильно накачанных это стрёмно смотрится. Да. Я говорю, ну вот. Клёш, вот это... ладно, здесь. Клёш, ладно, типа. У меня комикас по-другому этот нет, но вот эти майки, блядь, знаете же, стринги для сосков, где соски. Ну вот, сонда емес скини джинс киіп алып келсе мысалы. Что? Ол вкус жоқ деген сөз Лайк. уже. Лайк. Ансар. В этом плане девушкам легче, потому что, ну вот я парень без вкуса, вот я вот в скини-джинсах в такой майке, и мне девушка, которая мне нравится, которую я люблю, говорит,
Пойдем вещей купим. Как бы ты хороший, добрый. Да, ну пойдем, типа, пойдем я Давай. тебя одену. Ага. И мы одеваемся, и вот я уже себе нравится начинаю, а с парнями это не работает, потому что ты не можешь, ну это ты должен быть очень богат, наверное, чтобы сказать ей, типа, пойдем я тебя одену. Нормально одену тебя. А ты ходишь как... Согласен. То есть у нас это не работает, получается. На нас ломается это. А нас можно одевать сколько угодно. Без ойыншық позвони. иә Иә. ренжіп қалмаса құрсын комментарийға тағы жазып аяу мындай сындай деп Аяу сіз қанша осында келер алдында қанша таблетка успокоительный мен де ренжіп сессия болып қалмаңдар, кетті жарайды балалар. Жарайды. Мен Next. келісемін. Все, давайте следующий вопрос. Кто для вас самый стильный человек? Не обязательно звезда. это қиын могут ғой быть В Казахстане. ваши какие-то родные, да. О, у меня есть. В Казахстане. У меня а есть. в Казахстане сложно Да, это мужчина и женщина должны быть, Кто да? угодно, вообще хоть с любой страны, со всего мира. а А давайте локально возьмем Да, Казахстан. у меня есть. Давай. Я из-за того, что с этим человеком я был, когда вот у него вообще денег не было. Мы вот рядом, я видел, как он в скини-джинс вот так порванных, но он даже в этих порванных скини-джинс выглядел пиздато. Ему всегда все идет, он всегда знает, он всегда как-то он купит, найдет какую-то смешную шапку, он найдет что-то где-то, ешкім таппайтын нәрсені тауып алады да, и будет ходить вот как персонаж в городе, выделяться. Дюд. Дюд он гитар, Дюд Мурбек менің досым, вот он очень, у него вкус, вот он еще вот вкус, знаешь в чем еще проявлялся? Он мог на 5S свой нафотать такое где-то, вот, понимаешь? Типа это даже не его операторское или там какое-то, как фотограф видение, просто у типа есть утонченный вкус. В музыке также, какой-то бір норвежский 4 стримы бар, 4-ақ прослушивание бар, артистер тыңдап отырады, да, вот он такой, он нишевый. Хороший, вот такой он. Я считаю, Дюд самый стильный. Может быть, вы его найдете, увидите в городе одетым как бомжа? Да, 100%. 100% вы таким его и увидите. Скорее всего, вы таким его увидите, да? Но Дюд, поверьте мне, Дюд самый красавчик. стильный, самый вкусный. Кстати, да. Ты раз я вкусный, пауз. Самый стильный. И сексуальный. Согласен. Дюд, я тебя люблю. Шынымен, Дюд, мен сені жақсы көремін, брат. Біледі ғой енді. Айта бермеші. Каждый раз айтасың ба енді? Ну давайте, девчонки. Ну менде жоқ ондай прям қатты самый стильный деп қазір есіме түсіп жатқаны Вероника әлемнің Жангалова. иә очень нравится андай өзіме қатты ұнайтын сол Маған Вероника Дина стилі Цай. ұнайды иә сондай кісілер. Крутая, да необычная, да? вкустары бар өте жақсы прям Вот ұнайды. вот эта компашка с Индирой Габасовой, вот все они очень клево одеваются. да Не сильно согласен был сейчас. Так меня, брат. Но у каждого есть свое мнение. Я прям так про компашку. Дина, да. Индира Габасова. А кто из парней стильно одевается? Для меня, вот честно, я его знаю много лет и за ним наблюдаю, это Ян Рэй. Ян Рэй, Это, мне кажется, он икона вообще Да, нашего шоу-биза вообще, потому что он такое состряпать может просто. Халат просто одеть с какими-то туфлями сверкающимися. Но он реально крутой, у него видение вообще интересное. Он Покажи раньше был- картинку Яна Рэя, чтобы я понял. он такой, у него оборотка. Осылай көрсетші жай. Жай осылай көрсетші деймін. Қайтып? Ну он, Вот она здесь, вот она здесь. ну он, блин, тупас. Я не могу. Но Спасибо. мне нравится его стиль. Бүйтіп па? Вот Ян Рэй. Вот. Реально стильно, кстати. Хороший халат. Блин, да, это. Потом есть Мэт Сая. Но Мэт Сая, Саяджан Мадиев, он и его брат Аскар Байтасов, они вот круто Аскар одеваются. Байтасов знаю, других Они Аскар не вот знаю. классно одеваются. Но они классика. Мне нравится, как Аро одевается, как его одевают. Я сильно угорал по его галошам с байпак. Да, он так вот во вторник может идти. Мне это очень нравится. Вот он реально искренне это носит. Я знаю. Да. Шапандар керемет. А напомни мне, блин, там баскладывает есть девушка, вот у нее часто ты можешь увидеть Adidas штаны и туфельки с какой-то рубашкой. Еловня? А? Еловня? Да, Да, на вот зерке. она вот очень на зерке. На зерке, да.
Очень клево тоже. А у нее кстати, чисто забыла про Asian неё. fashion. Вот Asian fashion, да, у нее. Вот Она мне тоже заливает. Прикольная крутая. челка, да? Да, вот такая с Да, челкой. Я Да, кызы да, бар. Еловня с дочкой сейчас она. Я. будет. Дочкой очень клево одевается. Вот. Назерке маған Назеркені айтты, мен бұрыннан қараймын Назеркенің негізінде. Назеркені ал музыкалық жағынан келетін болсақ, сахналық образдарға. Маған мысалы The Queen'ның қалай The Queen я тоже эксперимент- подчеркиваю. иә, Клево, да, одевается. эксперимент жасайтыны ұнайды. Сосын Альфа тобында Ай деген бала бар, менің досым. Өзінің тоже андай сол басқалардан бөлек өзінің көзқарасы, музыка жағынан талғама, кино, әр саладағы талғама жағына сай киінеді және сол өзіне жарасады ол. Сол маған ұнайды. А мне еще вспомнил, Канай нравится, как одевается. Қанай? Да, он прикольно одевается. Прикольно. Это реально. У него свой стилек такой, он такой, как вам сказать? Но он реально прикольный. Он еще яркие детали специально Да, добавляет, яркие чтобы детали, это- какие-то да. бусы он может одеть на поверх рубашки. Ол еще там. айтады, костюмі үшін сондай яркий деталь болсам дейді. Он Да. прикольно. Көрсететін. А если певиц, ну, Аяу классно одевается, Ой. The Queen классно Рахмет, одевается. Ну, рахмет. реально такой Рахмет. своеобразный стиль. Потом, кто еще клево одевается? Даже сейчас не вспомнишь, как будто чуть-чуть. Ну, пока все. Қазір сосын еңліктікін алып жүр маған. Ну, Енлек, Маған да, она еңлік- концептуальная. Иә, еңліктің қазақи андай оюларды, сондай бір нәрселерді қазіргі заманауи киімдермен бірге қосып істеген ұнайды. Сондай бір өзінің несі бар. Дальше че? Хадиша мне нравится, как одевается. Хадиша. Я Хадиша өте Қоңыратбай, да. Тоже Қоңыратбай. Бәріміз күшті емес те. Мы провели исследование по культурному коду стиля в Казахстане. И, собственно, перед вами как раз-таки фотографии. Мы начнем, наверное, с первого. У нас вот платки. Вообще хочется с вами обсудить. Платки у нас часто носят не только взрослое поколение, но и молодое поколение. Считаете ли вы это культурным кодом? И вообще как-то интегрируете ли вы платки в своей жизни? Там, начнем с девочек, наверное, потому что это больше про вас, да. Ну, я платокты жалпы бұрыннан біздің ата бабаларымызға киіп бастаған енді детальдің бірі ғой. Соны қазір андай культурный код деп айтуға болатын да шығар. Просто оны қазір более современно киеді көбісі и әдемілетіп бәрі жақсылап киіп жүргендіктен солай өзімде. Белбеудің орнына, да. Ну, это уже спорный момент, маған ұнамады сол тренд. Өйткені белге таққан кішкене это уже бескусица болып саналды өзіме. Да. Орамал вот тек считаю типа белге. Жоқ, белбеу қылып. Нет, ол просто андай болады ғой, алдыңғы жылдары монотонно там Dior деген платокта бір андай қатты жараспайтын киімге кие салып іле салу деген андай құртады да образды просто. Лишний деталь болады. А если дополнять етіп жақсы болып тұрса, это уже другое дело. Негізінде менің ойымша орынды болса, шынымен жаңа Жанерке айтқандай, ол әдемі. Мысалы, менің өзіме басқа таққан аса жараспайды, сондықтан да мен ол аксессуарды деп айтайық, былайша айтқан кезде шын өмірде көп қолданбаймын. Сосын қазір андай немен тоқыма шығып жатыр ғой, тоқымадан жасалған шапкалар, осындай орамалдар. Иә, олар күшті, олар әдемі. Енді бұл бір жағынан это же переосмысление, как бы тура сол платоктар, бірақ біз басқаша киеміз, образдарға қосып киеміз деген сияқты. Мен үшін платок ол әдемі аксессуар, акцент ретінде мен кигенді жақсы көремін. Жақсы көремін болғанда часто не получается, себебі менде бір-ақ платогым бар, и бір андай бар ғой, кружева бар. Кружева просто андай ақ шалбардың үстіне қара кружева киіп аласың, үстіңе бірден киіп аласың, очень прикольно смотрится. Поэтому ұнайды маған платки. Керемет. Келесі вот национальное украшение и также интересный такой культурный код. Следующая страница — это подкова как украшение. Замечали ли вы, что в свое время часто носили, и как вы думаете вообще, с чем это связано? Енді айғыр ғой бәрі, қазақтар десең.
Я как кайфанул осы наурызда и бір-екі фесттер бар ғой стильный. Ою фесттің аудиториясы мен үшін өте стильный. Беуші. Ою фесттің аудиториясы енді мен көзбен көргенімді айтып жатырмын. Шашбау, шекелік, әртүрлі... Шекелік түсінбедім мен. Шекелік деген? Білем, бірақ түсінбедім оны. Типа сырт көзге ұнамай ма саған? Ұнамайды. Как-то это странно, когда лоб закрывают. Слишком восточно, как будто. Да. Ну да, но это тоже... Играетесь уже как будто. Как это носить, наверное, на ком это и в каком контексте. Бірақ мен наурызда жүрген кезде көзімнің жауын алды. Я қайда қарамасам, әртүрлі возрасттағы адамдар, әртүрлі біздің қазақи әшекей бұйымдарды киіп жүрген қуантты. Ну, подкова прикольно, кстати. Я не знаю, ну, я их так много видел, но я не обращал внимания, даже не задумывался, что это реально культурный код, оказывается. Да. Я думал, что везде вообще подковы носят. Сейчас как обвеску носят и подковы, и подвеска, там, да? подвеска, обвеска я сказал. Подвеска андай, нені киіп алады, киіз киіп алады деген сияқты. Онда детальдар ұнайды маған. Аймақ қол, да? Ну, я вообще считаю, что это круто, потому что сейчас даже, я знаю, в школах, по-моему, в пятницу одевают они национальные камзолы, да, и это очень круто, это популяризирует нашу традиции, то, что мы должны носить, это в нашем ДНК, это идентика казахов, носить вою, носить национальные украшения, платки. Я вообще люблю, когда платки одевают, как девушки одевают же, как дюрагу вот так, подвязывают. Это вообще круто смотрится. Неважно, на бедра, как баску, на шею, на сумку, как в стиле Hermes, да. Это все очень круто смотрится. И я считаю, когда вот они просто модернизируют наш ДНК, который у нас изначально был, исконно идет, и они просто в новой интерпретации это показывают. Те же подковы я уже давно не видел, кстати, в детстве как-то еще помню, видел, сейчас не видел, но я знаю сейчас очень много наших локальных брендов, которые делают в стиле Cartier, Trinity, по-моему, Юрту, Шанрак, Амелис, там, Джеверли, они делают классные вещи, Асыки, да, те же самые, допустим. Браслеты. Блин, кольца. и даже очень вот круто. В интерьерах я замечаю, сделали Ою, такие, нет, такой асык стул. Да. Как это? Это как бы, во-первых, функционально, как бы ты можешь присесть, удобно и выглядит прикольно. И еще сейчас мода пошла, вы заметили, дома интерьер обставляет, ковры, допустим, свою, подушки. Да, это кстати. реально круто смотрится. Многие сейчас состоятельные люди поставили себе юрты, где у них там целый прям национальный наш код. Там, вот, ты заходишь, там сандық тұрады, көрпелер тұрады үстінде, потом батырлардың там щиты, мечи. Шежіре, да, турде. это камше, это так круто, и я считаю, это, вообще супер, то, что мы не забываем свою идентику. Классно. Следующий вопрос. Исследования по культурному коду казахстанцев показывают, что казахстанцев тянет к определенной палитре. Пастельный, голубой, бежевый, зеленый, бордовый. То есть это климат, менталитет или просто что-то продается в наших магазинах? Как думаете, с чем это может быть связано? Ашық түсті киінген жақсы деп өздері санайтын сияқты. Жалпы біз санаймыз ғой, ашық түсті кисе, қап-қара не киіп жүрсін деп үлкен кісілер айтады ғой көбінесе жастарға. Зависит сезонда. Если жаз болса, не қап-қара киіп аласың жазда. А я еще думаю, что они как бы хотят цвета, но они не хотят, чтобы эти цвета кричали, из-за этого они более постельные. Они такие типа, как бы ты в то же время не хочешь черное и белое носить? Ну вообще, если так посмотреть, у мужчин база же это темно-синий, серый, черный цвет, там условно изумруд, темно-зеленый и так далее. Это больше мужчины любят. А женщины, да, они могут себе позволить там голубое, желтое, розовое и так далее. Ну, у нас такое четкое разделение. А почему зеленый? Мне кажется, это из-за того, что у нас мусульманская страна, и это же считается мусульманский цвет зеленый, и многие его поддерживают условно. Ну, это природа, трава, зелень, деревья, ансар. Пожалуйста. Ансар самый зеленый из всех моих друзей. Да. Классно. Также платье в мелкий цветок. Вот что самое интересное, я не совсем тоже понимаю, почему у нас это популярно на всех уровнях. То есть от взрослых женщин до молодых от девушек. Халатов. От платьев до обоев. До обоев, да. Кстати, ну,
Ну, мне кажется, это бестселлер келинок, Просто андай да? болады Вот ғой. эти платья, это Негізі, бестселлер иә, иә. келинок, мне кажется, или опашек. айтайын ба осындай көйлектер негізінде андай үйге құда түсіп жатады ғой немесе біреуге келін шай беріп жатасың вот сол кезде киюге идеально саған Өте ешкім ыңғайлы. тиіспейді саған ешкім ештеңе демейді жақсы келеді бірақ негізінде мені андай раздражает андай Довели Аяу до русского слова. Раздражает. да вот раздражает негізінде Көңілден шықпайды. Короче, все опашки, бабушки, тетечки, Эй. которые носят, ребята, вот Аяу айтып жатыр, that's lame. аузың жапшы Перестаньте. Мне Кисек кажется, нормально. это еще зависит Апа, от выбора, запах. да, цветов. Есть же красивые цветы и красивые принты. Ну, Тебе их бір слишком много. Опять Көп болғанда адам уже выбор таңдаған кезде немесе мынандай цветок па или мынандай цветок па деген екеуінің біреуін аласың ғой по-любому. И бізде Қазақстанда ондай көп, слишком көп болғандықтан уже басқа выбор болмағандықтан Это алады. такой must-have. Такое, да, Бұл уже. деген базовый қыздарский бір нәрсе этот ғой. материал иә болады. Да? А дегенім аналар ғой ардақты. Б деген банядағыдай, иә, братан, иә, банядағыдай. База еще подснов. Рубашечка, какие-то там, значит, стандартный крой джинсы или там типа штаны, какие-то брюки, барсеточка такая и макасы вот был. Вот. Зипка обтягивающая. О, вот еще вот полузипка вот. Да, да. Тоже. Полузамок. Темно-синий или серый. Это must-have Випка Захлофа. Казахский, Если, да. например, Да, Азамат еще футболки Томми Хилфигер, Ага. Келвин Кляйн, Да. кепка обязательно. Да. Какие-то часы серебристые, неважно, они будут ли роликсы, но... они Кроссовки должны быть. Кельвин Кляйн скорее еще. Кеды белые. Кеды, Кеды, мак- прям- вот мне А, даже... Armani да, да. Exchange, это прям... О, Эмпорио, Армани. Сейчас еще у всех... ладно, реклама будет. А чё? Мода. Бивет Алибека, вот это. А. Элов, Алов, я даже не знаю, как. Олов. Арғын. Просто. Да, вот это жузы, Арғын. потом там вот это прям среди молодежи. это. Кстати, құшақтарды көрмедім осындай футболкамен. Альбек. Құшақ деп киген де. қыпшақсың ба сен Иә. мен нағашыларым қыпшақ Базар жоқ, менің нағашыларым арғын. туысқанбыз ғой екеуміз Менің де нағашыларым бар. Қоя салшы. Тобықты менің мамам бүкіл туыстарымнан. Жаңа ғана бұған айттым мен. Пожалуйста, қолымнан ұсташы деген. Мамаңа респект не. Мамама респект демеген дедім. ура қыпшақтар көбісі білмей тұрсың Вам нужно будет угадать знаменитость Тұрсын? без головы. Тұрсынбек Хаматов. Түрсен Алгөз. біздікілер Аңсаған Сәдірханов. Түрсен Алгөз. Ладно. Жанерке, отлично. Офигеть. Ну и что ты сразу этот узнал, не знаю. Сеймо. Очень. Сеймо, да? Да. мен көзім жетпей жатыр достар Так, блин. Сложно. Отражает? Мадина Садакасовна. Нет, это молодая девчонка. Сабир Она одевает трусы снаружи. Так, это Дана Стан, может быть, тиктокерша? Нет? артист па Так, это медийная личность. Динара Сажа? Нет, она Не, не одевается. Тут не только Казахстан, если что. Если что, А. но это точно наша, однозначно. Это наша, Это да? как наша. Кроссовки на брюку. Ну и на фоне КБТУ там. А нет. Нет, это студия. Студия. а я думала тоже круто Лофт какая-то студия, даже Ура, может быть ура. здесь. я не Так, знаю а можно хотя бы подсказать, типа, к чему она близка? Вот она певица. Певица, актриса? Инфлюенсер. Это же вообще все. Это тиктокерша какая-то, отвечаю я вам. Не, она инстаблогера. Карина Аксупаева. Нет, это не она. Кто? Хелма, я не знаю. Отвечает Сметова. какая-то Айем, да. тиктокерша. Вы знаете? Я просто мало их знаю. я тоже аттарын білмеймін бахон не знаю кто еще есть Баха Пупер. Жанерке Ажибекова? А ты Откуда чё? стали? Ты чё, реально себя не узнал? Меня попросили не этот. Не говорить? Так, Ну, на Чё-то- кого-то похож. Это Это Казахпа? Казахпа? Орспа? Сумка классная. это... Орспа. Асқар Ілияс. дима билан Это российский? Фамилия Артист? кем, брат? Российский. вообще мужчина? білмеймін онда орыстарды Девушка, әйел ма да? Это Собчак. А, точно, точно. Блин, я бы мог угадать. Папан Пиджан гивал. мен тупой екенмін Я бы мог, но не стал. Так, Не, подожди, да? это наша, да? Или не наша? Не наша это, братан? Не наша, Наша? точно. Ты что, кто-то? Это... Это... Майкл Джексон это, да?
Так, это фэшн-инфлюенсер, да, походу? Мне кажется, так. Хелена Да. Бонем Картер. Да, Бонем да, Картер. да, я. Белатриса Лестрейндж. Я, моя любимая актриса. Вот, Я ее вот. Из обожаю. Fight Club, который играла. Да. Все, я так и думал. Так, Блин, просто. Дженнифер это Блейк Лопес. Лайвли. Шаки. А, я Мен қашан Мен танымайды екенмін. Ты вкидывай просто. Райан Рейнольдс. Еңлік. Еңлік. Я это фотосет, я помню. А я вот сейчас тебя только не Блин, слышу. там кто-то голый. Так, Черный Ургант. это Кайли Дженнер. Ирина Шейк. Ирина Шейк. Фигурасы. Шаки Исламова. Ирина Шейк. Шейк Исламова. Ура, начинаю угадывать, слава. Ким Кардашьян. Это Бианка Цензори, да, примерно? Это Бьянка. Голая, Бьянка. да. Я. Это Кима этого Голую, видишь? Каньена. Вообще цензура место. Бывшая жена. Они расстались, да? цензурно. Развелись? Это Льюис Хэмилтон. Иса Броки. 100%. Так, Это Кайли это Бейли. Диана. Кендалл. Кендалл. Зендая. Да, Диана. птицы сидят. Ну, я. Диана. Так, это... О, О, А это Сэм Смит. Шура. Сэм Смит. Уверен. между Лолитой и Шурой. так. Дуэйн Джонс. Здорово. Сала. Окей. О, так. That's Трэвис. МакГи? Нет. Күштеген апты не болса да. Это мужчина, да? Этот. Бибер и Веспа. Youngblood. Нет, Это не MGK. этот, Машин сын Гантели. Уилл Смита. Сын Нет. Джейден. Это Россия. это Егор тогда это Токер, Зверев. оно белое Шаман. Шаман. Зверев. Зверев. Орыстан Да. вообще білмеймін мен. Нихуя себе, Зверев. Просто он в шубе же должен быть. Не, у него же нога. Это Джонни Депп. Пираты Карибского моря там ты спалил, да? Он недавно ушел. Так. Билли Айлиш. Да. Я был Нет. Это она... Очень так, похожа на Билли Айлиш. Риана? Риана. Она, скорее всего, One Love. беременна, поэтому, по-моему, что Билли Айлиш, да? Мы переходим к следующему интерактиву. Естественно, кто мы такие, чтобы не оценить образы на Мэтт Гала. Это вот Кстати, не событие, смотрела. которое прошло недавно. Вам будут показывать образы. Ваша задача просто назвать цифру от 1 до 10. Точнее, можно от 0 до 10. Как вы оцениваете образ? Окей. Let's go. Так. Это Нет, уже а давай узнаем, инфлюенсер, тематика который- какая? Тематика была fashion is art, мода в искусстве, мода это искусство, искусство это мода. Все. Жақынырақ. Так, это же Типа, преображение снимает инфлюенсер, Ну, сатанист. миллионник. О, он мне нравится, он крутой. Он, кстати, чувак. да, Я у 8 него еще поставлю. металлические перчатки были. 8. Ну, из 10, да? 8. Я бы дал за мужской наряд, кстати, у них слабый Блин, да, у сегодня, мужчин. 10. Среди мужчин, он, скорее всего, 9-10, да. Я поэтому 8 ставлю. 9. Окей, Келес. Там просто у Бэд Банни костюм и... У всех? Зара у него, он, Всегда кстати, в Зара. Заре был. Блин, у это- нее, Это короче, корсет футболка классный, блин. Gap. Да. Это, по-моему, ее Зак Ползен, да, одевал? У нее, короче, 6. корсет, мокрое платье, типа А, футболку она ненің развернула. скульптураның несін қайталаған. Короче, здесь все будут греческое что-то Да, повторять. Нет, там Типа, все плюс-минус. искусство, там даже Да. картины Ну будут, вот, в да. основном Картины картины. угадать. Картины, да, скульптуры, там все есть. Ким Это Кардашьян Кендалл что? Дженнер в Да, Gap, Кардашьян, да, кастомном. Я нет. считаю, Это- что это лучше, чем Кайли. Это Кендалл? ходила. Кайли в таком же, Какие? да? Доджа Да. Кэт. Все Кайли Кардашьяны. футболки, вот, я Личик знаю. может. Я бы дал 7. Это корсет у нее. Это 6. Корсет и там типа Это сусок. корсет сондай. А, я думал, это у нее платье специально с Папье маше. Ой, 5, Это как футболку она вот так развернула. Кидавать надо. 7. 5. 10. Лыжне 10. Ладно. Бэд Банни, он Bad Bunny, он был в Зара, Да. кстати, кастомном Зара. Я бы вот так оделся. Он, кстати, уже второй раз уходит в Зара. Ну, 6. Очень просто. У него, короче, вся тема была то, что он застарил себе лицо и Да-да-да-да. руки. И И вот грим так шал прям. был. Ну, А так у пять. него Да. типа бантик, да, бабочка такая. 5. Ну, Интересно, Неге? скучно. Я бы цвета добавил туда, а так алтова. Ну, за грим 10. Басы ғана көрініп тұр ғой, аппақ қой. ну 5. Болды. Қап-қара. За Пять. образ 0 деп. Жоқ, былай қарасаң бәрі әдемі ғой, 10. Ну просто у него такие выходы были крутые. Бәрі Прошлый молодец. год, а в этот раз. Бәрі тырысқан, үйінде грим жасаған оның бәрі бізге 5. 10, молодецсің. Ой, жаным. 10, бәрі бізге. Скарсгард, да, это? Неге маған тоқтаңдар? Немене гестапо сияқты киініп алды. Ну, Он плащ. как Гитлер. Окей.
Странно, по идее. Ну, мне кажется, 3. У него же Просто слишком тренд арийское лицо, должен чтобы так быть. одеваться. Бес. Ой, Ой, нет, нет, он молодец. Он Красиво все, но вот нельзя так одеваться тебе с таким лицом. Да. За лицо 10, за 4. образ 0 лицо тағы. Или 3 даже. Бәй. Екі что? Төрт. Я бы 3 дал. Жеті, жеті. Все, болды, келесі. Тонда? Реально? Ой, Blackpink. Blackpink, кстати. Дженни А Жан. каждый отдельно, да, ставим? Фея болып. Он. Молодец. 10, да, мне нравится. 3, 5, Прикольно, что 5 и 3. Вот так. прикольно, что Джерси в Молодцы. этом году появилась. Анау розовыға 3. Ой, оның бәрі қанша еңбек, А молодцы. анау black, анау pink. Я не түсіндім. Ал анау екеуі блю мен немене? Грей. Группа Бөлініп кететіндер ғой. Я бы дал просто 5 в 7. Потому что, ну, они слабо подготовились. Там Вечерковато нету просто. искусства в Ну, их нарядах. Де киініп алды Өздеріне ғой. Самолеттен келді ғой олар. Анау Кореядан. Кореядан келді. Если даже, а вот мен білмегенмін, если самолеттан келіп сөйтіп жүрсе, онда вообще он. Айтып тұрмын ғой, он молодцы. Самый добрый. Он. Ты хорошим дедушкой будешь. Это Карди. Фу, Ой, нет, нағара, я это өте видела. Это Қандай молодец. Мен көрдім Күшті тиктоктан. келіп апты, он. Екі Ноль, жағында да. үлкен емшек. Өзіне жарасып тұр, главное. Сори, 0. Бұл енді искусство ғой, он. Жоқ, Карди Биға прикол үшін 6. Вот, жай, за то, что вот ты угарная. Вот ты мне нравишься. Енді ты біз угарная. қазақтар Мне билерді, кажется, 3. біз қазақтар енді билерді бағалайтын адамбыз ғой. Такой. Барлық билер. Вот Карди Би тоже молодец. Юз Би молодец. Бамбл Би бар. Следующий. Все нормально. Билер жақсы. Он. Они Он. сказали, Мен 0 дедім, білмеймін маған ұнамайды. Ұнамады ма? Жақсы, жақсы. Средний балл шығарасың. Риана. О, Топ-10. Жаным менің 10. королевам ғой бұл деген. Асан Рокимен ұрысып қалғаны болмаса, он айтып бізде. 10, 10. Он 10, вообще я молодец. Потому что у нее, Неше- она типа сделала плавленное железо. үш баланың Плавленый анасы деп металл. кім айтады? 8. Риананың өзіне 11, Алмаз. а так 8. Үш баласының анасы деп кім айтады? Женерке сколько? 7. О, О, Дочь ма? Она, Искусственный интеллект. она типа плакала, там у нее слезы. Я. И бронзовый она в Баленсиаге Это 10 из Плакала 10. даже, да? Да, у нее слезы О. там сделаны. Он, актриса. 10 из 10. Он. Переходим к blind ranking. Ваша задача, я буду называть стили. Ваша задача поставить на одно из мест. От 1 до 10 И следующий мы не знаем. сообща. Все. Да. Первое. Официальный бизнес, формальный такой, строгий дресс-код, Ну, костюмы и так далее. Ты всегда можешь ее надеть куда-то. Я думаю, в топ типа 6, 5 место. Ну вообще, Пятерка. насколько вы одеваете официальные вещи? Я бы Я поставил редко. это Я на редко. 3. Я редко. Вот по идее же, вот условно у каждого из нас есть костюмы. Когда мы одеваем? Только по праздникам? Той. Да? Ну, я считаю, надо ставить где-то 8 место. Потому что будет стиле намного круче, и мы... А, ну давай. Я бы А чё, не поставил на хочешь 3, си- потому что это, ну, это реально всегда можно Ну, надеть. это вечная классика, я Да. согласен. Но просто... Кого-то он может такой 7 есть. хотя бы, давай повыше. Галстук, допустим. Вдруг сейчас там на 8 скажут, Бомж, да? ну, Ну, давайте, ладно, 7. Да? Согласны? 7 давай. 7, Нет, Мы, отлично. мы согласованно ставим? Да. Просто я Все. хочу на 3 поставить. Нет, мы... Тогда мы с тобой не Четверо дружим. одного не ждут. Сказали медсестры и начали операцию без хирурга. дейді ғой. Да-да-да. Аха. Чёрт, давайте хотя бы на 5 поднимем. Маған десе, поднимай. Мен қолымда тұрған жоқ, вот против человека. Нет, сидит. вы... Давайте девчонок послушаем, ладно? Давайте. Вот вы как скажете, так будет. Да. Как раз жетінші Ну, классика деген енді болу керек нәрсе деп ойлаймын. Ну, Қайда топ? бәріне жарасады ғой. Мен классика. 5-ке қойдым білмеймін. И туда, и былай, осындай. Беске Да, қой. Бес бес, тема да. ғой. Есть, да? Окей. 5? Середина такая. Онда 5. Следующее. Smart casual. Smart casual, ну Да. это Smart casual, да. двоечка или троечка. Айтпеш, Топ-3 должно быть. Smart casual это полуклассика, Да. ну вот условно мы там лонг и Пиджак, брюки. джинсы. Вот ты одел, допустим, свитшот и брюки. А. Smart. Он как бы не классический и не Не уличный. слишком Да, casual, Что-то да. между. Как бы, типа, да. Это пиджак, футболка, джинсы. Smart Да, casual. собранный образ. Ну Это это же хорошо, я постоянный часто так одеваюсь, Да. поэтому я думаю, даже 4 может место. Да. Тройка. В тройку мне Даже в кажется, тройку Да. может он замыкать Тройка. спокойно. Третий, Smart да. casual. Ну давайте на 3. Но ты сам постоянно так носишь. В смысле? Да.
Да? Да. Тогда 3. Просто переубеждаем Ансарика сейчас весь выпуск. Ага. Следующий стритвер — это худи, оверсайз, кроссовки, уличная мода. Но в аэропорт всегда ты так оденешься, как Да, бы. вообще каждый Тебе день. надо Да, я- ежедневно. Съемка После тоже. тренировки. Подождите, а мы Я- стиль это оцениваем, комфорт. как часто мы одеваемся в это, или Нет. типа как нравится нам? Как Ну, нравится. Как Как бы вы нравится. поставили свои... В топе. Если бы была бы моя воля, я Своя всегда топе. в костюме ходил бы, если честно. Это неудобно. На лошади. Это же неудобно же. Ну, красиво очень. Ну да. И стритвер. Я бы поставил это на 7-е. Да, 6-е потому что или это 7-е. прям обыденность. Ну хотя Ну а как вы часто одеваете стритвир? Часто. часто, чаще, Ну вот. чаще, чем обычно. Но поэтому я ставлю на 7, потому что это типа пижама. вот Типа я не такой удивляю этим никого, ты Да. тусунгой. Ну окей, ладно. согласен. Какой? 7? С 7, такой да, логики да, я 7. согласен на 7 поставить. да. 7, окей. Да. Следующий спортивный. Ой, Леггинсы, треники. нравится мне. Мне тоже нравится. Неудобно. Я бы на в 8 трениках поставил. всегда. Леггинсы есть, да? Если леггинсы, то Леггинсы нет. те, ну, удобно же. Спортивный костюм, да. Нажахта. Тройка? Тройка? Спортивные, ну, 4-е место я поставил. Не знаю, я вообще мнением живу, что-то. Төрт деп ойлаймын А примерно. какие места может, заняты 6-й? уже? Пятое, третье, 7-е, седьмое 8-е. заняты. 6-й давай. 6-е давайте поставим. да. Давай, давай. Шестое? Хорошо. Блин, что первое будет тогда? Следующее black tie. Это вечерние платья, смокинги, вот на премиальное такое. Black Tie уже 2-е там место может. Второе или Да. третье. Может там на 1-е что-то нам Игристый чет костюм дерва, я? строго, я. Просека. Закашитно. 2, да? Один Второй. оставляем для чего-то особенного. Да. Свадебный Для бомб образ. ставил. Black tie второе место. Black Tie верно? 2-е место выходит. Отлично. Шапан была ма? Следующее минимализм. Типа, О, Нейтральные это цвета, А какие-то тройка чистые наверняка? линии, отсутствие лишнего. Нет? Ну блин, это иногда скучно. А, смарт, да? Ну скучно, но классика. Но сейчас мне нравится, раньше я любила прям все. минимализм. Монохром. Минимализм. Это мало слоев. Монохром класс? Да, да. Да, Молодцы. это четкие линии Че, какие-то. 5? 5 занято же, да? Да, занято. А да. 4 занято? 4-й. Давайте на 6 Тоже поставим. занята же. Ну там на 6 можно. Шестой у вас спортивный. Да. Тей. 7-й там. Шагалас. Седьмой занят. Седьмое у вас стритвейл. Айттым ғой мен сендерге деп. 8-й? 8 занят. Нет, восьмой не занят. А, да? 8-й. Восьмой, да, минимализм восьмой. Следующее этно, традиционный казахский стиль. Один. Қазір бірінші орынға Патриотизм. қоймасақ комментарий өлтіретін сияқты. Ну, Слушай, Я- бірінші я- орынға қойсақ. Вот, не забывайте, шанрaf Хакарандар, где вы живете. второе занято, был Біз қазір бірге қоймасақ, Руслан Тай поставил дизлайк. Не, хейтерлер бететсіңдер. Давай, бірінші орын, Бірінші орын. не, я опять, вот они на первое место ставят, потому что им типа как-то, они думают об подписчиках, а мне реально просто вот я Не, люблю шапан носить. я обожаю шапаны. Я хожу Кто? зимой в шапанах. Где твой шапан? А? Он дома. Но я, извини, в 40-градусную жару не могу его привезти. У меня локальный бренд есть шапан, Бог и ниже сделали. И я в нем всю зиму хожу. Реально теплый и классно смотрится. Шапаны тема, я согласен. Следующий стиль – гламур, пайетки, блеск, каблуки, вау-эффект. Тоғыз ғой, я? А мне такое не сильно заходит. Незанятый четвертое, девятое Девятое, и девятое. десятое. 9-й. Или 10-й. Я- 9-й или 10-й, Мне кажется, да. не про комфорт. Да. Да. На Десятка, на десятый, да? Это Мы на днюху десятый. пойти На куда-то. 10-й. Типа. Я- Десятка. Десятка, окей. Следующий – casual, расслабленный. Это просто джинсы, футболка. Второй? 10-й? У нас второе занято? Не-не-не, занято нас четвертое, первые есть. четвертое и Четвертое, да? девятое. А 4-е можем поставить ее? Или на 9-е? Төрт қой. Тёр. Тёрт, окей, тёрт. Ну и последний у нас экспериментальный авангард, какие-то Ну, нестандартные пожалуйста, формы, и они девятое, ушли у нас на да. девятое место. Как раз, да, не для всех, как бы. Да. Для начала у вас наверняка есть какие-то люди, которые вам нравятся. Вот типа, мне нравится, когда чувак одевается. Не все, конечно, но вот, ну, прикольно. И вот что-то вот можно оттуда цеплять. И- Вдохновляться. Да, и не стесняться. Ты можешь взять какую-то долбанскую одежду, и она тебе не идет, но ты ее поносишь и поймешь, что она тебе не идет. А потом через пару лет она как заканает с чем-то. Ялмандар, короче. Ялмандар киінуге Кайф? сол ялмандар. Вот так вы себя найдете. Сіз не ойлайсыз? Жалпы, мне кажется, біріншіден егер киінгің келсе, ойында идея болу үшін насмотренность болу керек.
сол үшін көбірек қарап, көбірек ізденіп, өзіне қайсы именно ұнайды, соны білгеннен кейін ғана, өзін түсінгеннен кейін ғана сен жарасады, не жарасады, не жараспайтынын білгеннен кейін ғана ты будешь чувствовать себя в своей тарелке, и солай жақсы киініп, уже со вкусом стильно киініп бастайсың. Өзіне ұнаса болды главное. И насмотренность, екіншіден. Короче, кринждан қорықпау керек, наверное. Мен өйткені университетте ол суреттерді ешкім көре алмайды. Ол суреттер бір жаққа шығып кетсе, мен ол адамды іздеп тауып аламын поймайте. То есть настолько кринжово было. Андай фото бар ғой, вот так ты идешь, вот здесь кринж. Сол кринжді таптайды етпей, на жерге жетпейсің, скорее всего, сен. То есть нет такого, что ой, мен сейчас я нашел стиль, я вот всегда стильный такой. Сондықтан аңсар айтпақшы ұялмау керек. Ең бірінші өзіңе ұнау керек, сосын тағы не айтайын. В общем, сенің суперсилаң керісінше сенің кринжыңда болуы мүмкін. Сондықтан қорықпа кринждап айтудан. Мен де Жанерке айтып кеткендей насмотренность, өйткені ол маған өзіме көмектескен болатын. Сонымен қоса қорықпау, ұялмау, барлығымен толықтай келісемін. Және де түрлі стильдерді, әртүрлі киімдерді, киім үлгілерін киіп көру керек, эксперимент жасап көру керек. Барлық нәрседен барыңды алып, сол нәрседен әйтеуір бәрібір бір нәрсе шығады. Сондықтан да үнемі ізденіс үстінде жүру керек. Өзі сол көрген болады. Күшті. Соңында не, батарейка өшіп қалды, не болды? Жоқ. Осы бәрін айтып қойдым. Айтып қойдық па? Иә, жақсы, жақсы. Өзіме көмектесті дейсің, насмотренность. Иә. Десең что это? Ескім келді, кешірші. Ну, вообще, я повторюсь, у каждого человека есть свой стиль. И я считаю, старайтесь не изменять себе, доработайте его, потому что в этом и есть вы, в этом и суть. Не стесняйтесь самовыражаться, будьте... Если вы хотите, да, правильно девчонки сказали, насмотренность очень помогает. И старайтесь не прыгать выше головы, там, не одевайте фейки. Носите лучше нонеймы, и вы будете намного сильнее и круче выглядеть. Ал, сіздермен болған Brave Talks, шөлдек болған балалар, бағана айтқан фэшнге шөлдеген балалар сусындады деген ойдамын. Надеюсь, вам понравилось. Пишите в комментарии, что вам понравилось, что вам не понравилось. Заебал он перебивать, я все понимаю. Жаза беріңіздер, қысылмаңыздар. Стиль туралы сөйлестік. Самое главное, нам было весело. И нам похуй, что вы считаете. Прикинь, мы так, это не наш tone of voice, hold on. Осымен біздің бағдарлама тәмам деп. Всем пока, это был Brave Talks, қонақтарымыз, керемет әңгіме болды. Көп рахмет. Надеюсь, вы что-то поняли, что-то забрали. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңдар. Подписывайтесь, ставьте лайки, Чтобы не пропустить новые видео, хейтите. новый выпуск, колокольчикті даже басып қойсаңыздар болады. Все, қош, пока. сау болыңыздар, көріскенше күн жақсы. Bye.